бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз. Дереу қыздар төрге отырады. Қалап кеміз ба? Обай, патрук кеміз ба? О, тағыпсың, отыратын болып қой. Компьютерні көп, үкмекерске деген бар ол. Дерке бұларда қызығушылық болдың? Қызығушылық, және беріліп кеткен болды ғой. Екі шайма ойнаған. 500 миллион дайма. Мен кибер спортқа қатыстығым бар енді. Тікті ма? Сізде жігітіңіз? Ойынға тіккен ақша. Білесіз ба? Бір рет па, екі рет па? Ойынға ақша тіктің бе? Енен сені кінәламай ма? Жалқау болды осы үйленгелі, үйленгенге дейін жұмысы бар еді. Бәрін білеміз біз. Сізге барып қайттық. Бұл жерде сен жауапкершілікті тоже өзің алып тұрсың да, күйеуіңе бермей. Мөлдір ханым, жауапкершілік емес. Бұл жерде біздің басты проблемамыз бала болды. Ата енеміз бізді шақырып алды деген түсінесіздер ма? Жоқ, сен сөзің екі түрлі болып тұр да мында? Мен ашып кетіп өрісім. Қыздар маған жалмандашы, пожалуйста. Енді киберспорт ойын түрлеріне бармайсыз. Бармай. Бірақ қиын. Пожалуйста, маған жауап кеш, аласын, жауап кеш, аласын, құтай бермеңдер. Сіздің кеншеңіз жылап тұр? Жылап қалады деп ойлаған жоқпын. Не болып қалды? Атқа тура артыңда, аяғың артыңда, балқай. Аяғың артыңда, аяғың артыңда, бас, иә. Қай аяғым артыңда? Қай аяғ? Алдыңда розы ойнай. Оң аяғын кетер. Розы көп түсінбәді. Шәңкілдеп болды ма ана жерде? Бас, бас, алдыңда шығар. Ұшып кетті, тез тез жүр, алдыңа қарай жүр. Алға, бас, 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 бас. Ас болсын, алан. Баға береміз. Ал жарайды енді. Қатты қатал болмай қойын жоқпын мен. Бүгін алам. Өте мейірімді. Рахмет. Қазақстан ұлттық телеарнасы, тату тәтті реалити жобасы, біз өздеріңізбен біргеміз. Бейсенбі берекелі болсын. Қайырлы күн, құрметті көрермен. Осы аптада үздік атануға жақын қалған екі қадам, содан кейін аптаның үздігін анықтаймыз және финалда кездесеміз. Естеріңізге сала кетейік, осы аптадан кейін эфирде ұлттық арнада тату тәтті жобасының екінші маусымының финалы болады. Финалдағы жеңімпазды біз өздеріңізбен бірге романтикалық саяхатқа шетелге аттандырамыз. Тамаша ғой, а? Жақсы, бізбен бірге бүгін кім? Қызылорда облысы, Шиелі ауданы, Шиелі кентінен келген Нұрбек және Сара. 2004-ші эфир енді сәл қиындау болып тұр. Опай жағынан сәл артта келе жатырмыз. Жеңуге үміт бар, біз жеңеміз. Қалай да болсын, біз жеңеміз. Бізбен бірге астаналық Ерке Бұлан, келіншегі Айдидармен бірге. Жолдасымыз екеміз негізі барлық шағынан өмірде алда болға тұрсамыз, қолымыздан келген барын істейміз және де ұтамыз. Соңғы мүмкіндіктер қалды бізде. Жеңеміз. Түркістан облысы, Мақтарал ауданы, Ата Мекен ауылынан келген Бауыржан және Бөлдір. Бүгін түсірілімнің төртінші күні. Не болатын білмеймін, бірақ жобалап отырмын. Үмітім бар, жеңіс әлі алда. Уақыт көрсетеді, күтеміз. Біз жеңеміз. Және бізде Атырау облысы, Жылой ауданы, Шоқпар Тоғай ауылынан келген азамат Назгүлмен бірге. Алдыңғы үш эфирде де ұттым. Бұда да тура солай сенімді ме? 100% ұтамыз. Біз міндеттерді жеңеміз. Ереже. Жобаға Қазақстанның әр өңірінен келген 4 отбасылық жұп қатысады. Олар 5 күн бойы арнайы бекітілген мәзір бойынша сабақ дайындайды. Әйелдер дайындаған кезде күйеулері, ал ерлер дайындаған кезде сәйкесінше әйелдері астың дәмін татып баға береді. Бағалау 1-5 ұпай арасында болады. Бір рет қойылған баға қайталанбайды. Бағалаудың кейін ғана қайтаған кімдікі екені белгілі болады. Ерлі зайыптылар бір-бірінің
тамағын таба ала ма? Оған сіз бен біз алдағы уақытта куә боламыз. Әр жұма сайын апта үздігі анықталады. Ал үздіктер бақ сынайтын финалда ең көп ұпай жинап, жеңіске жеткен 4 жұп супер финалға өтеді. Жеңімпаз атанған жұп шетелге саяхатқа жолдама алады. Ал енді кеш алжап қыш кейіп, тамақ істеп үшінде әңгімені қыздырған Еркебай бам. Сізге бүгін мына шеф аспаз боласыз десе, надан не пісіріп берер едіңіз? Одан не жесіз ол? Ну, үрімшік па, иә? Сүзбе. Сүзбе. Мына үрімшік. Аха. Мына он және екі сүзбе. Тапқан адамға бір пай берем. Қандай тамақ істейтін бізді? Қазір табамын деп күріштім анам екен. Бірақ нұсқа айталады. Сонымен Бауыржан тапқан адамға. Он бар. Он күріштім анам екен. Чебурек дедіңіз, дұрыс емес. Не пісіресіз? Азамат. Бар ма нұсқа? Жоқ. Еркебұлан. Ұпай керек па, бір ұпай? Иә. Не пісіресіз? Не пісіресіз? Сырнеке сияқты. Бұл емес. Онда не? Нұрбек, мен жігіттерден сұрадым. Не пісіресіз? Білмеймін. Жоқ. Бауыржан. Үш, екі, бір. Жоқ. Хачапури. Хачапури. Екі дана хачапури. Бір пайдан айырып қалады. Айтқаннан кейін, ай, не пайдалы? Хачапури деп, аха деп отырып, айтпайды. Жақсы, құрамында жұмыртқа екеу көріп тұрғандарыңыздай, брикеттегі сүзбе 400 грамм, күріштің ұны 100 грамм, ірімшік, сулугуни деген ірімшік, 100 грамм тұз және аскөк. Дайындалуы жұмыртқаның ағуызын сарысынан бөліп аламыз. Ағуызға сүзбені қосып, шанышқымен жақсылап езесіз. Үстіне ұн тұз қосып қамырелеп, оны екіге бөлеміз. Қамырды қайық пішінде сетіп жасап, ортасына шанышқымен тесесіз. Дайын болған қайық тәріздес қамырды 180 градус қызып тұрған пеште 20 минут пісіреміз. Жартылай дайын болған қамырды пештен шығарып, ортасына ірімшік салып, қамырдың бетіне жұмыртқаның сарысын жағып, пешке қайтадан салып, ірімшік еріп кеткенше 7 минут тағып пісіру керек. 7 минуттан кейін қамырды пештен шығарып, ортасына жұмыртқаның сарысын салып, тағы да пешке 2 минут саламыз. Дастарханға қоймас бұрын үстіне аскөк сеуіп ұсынуды ұмытпаңыз. Кім пісіреді бүгін? Қамырды берейін. Кім пісіреді? Екі-екі болсыншы деп. Кім пісіреді? Біз пісіретін шығармыз. Жігіттер. Қыздар пісіреді, қыздар. Жігіттер пісірмей беріңіздерші. Мынау секундәнер. Мынау таймер. 50 минутта тұр. Мен кері санақты қосқан кезде дереу қыздар төрге отырады. 3, 2, 1. Бастаймыз. Қыздар түрге отырамыз, жігіттер сіздерде 49 минут қалды. Біздің уақытымызда маңыз, онда кетіңіз деп өт. Қалай болып шығатыны суреттен көріп алыңыздар. Пацкасыз бірдеңеден айтпаймын ба? Біз пісіреміз. Алан жоқ, алан көмектеспейді. Біз аланға сеніп қалған дауымыз бар. Мөлдір кеттік, мөлдір. Қатты қуандық, о, тағы бүгін отыратын болдық қой деп. Халат киеміз ба? Обай. Фартук киесіз ба? Халат киесіз ба? Алжапқыш киесіз ба? Өзіңіз боласыз. Ес, қыздар! Қашар, ағамыз орындап кетті. Түрлеріңе арам бақытты өсер. Мәзіздер. Мен күйім шоқып қалды ғой. Ұнамай қалды. Оларға екінші күн ұнамай. Оған дайын болып келдім ғой. Ертеңісіне болсын, ертесіне үш күн қатарынан болсын, істей беретін. Әрі қарай. Құмар ойынға құмартқандар. Компьютерлік клуб, букмекерский деген бар ғой. Еркебұланда қызығушылық болды ма? Қызығушылық және беріліп кеткен болды ғой. Тапқан ақшасының бәрін сала берген ғой. Сол жерден шықпай. Екі ай ма ойнаған. 500 миллиондай ма соған кіріп кетті. Қомақты ақша ғой. Мен киберспортқа қатыстығым бар енді. Тікті ма? Арасы сирек кетті, былай қойып кетті. Қойып кеттіңіз бе, әлде арасы сирек кетті ме? Мен бір рет көргенмін, ұтылғанмын, сол үшін мен оған еш ойламаймын. Айына бір барып қоямын. Сіздің не жігітіңіз? Ойынға тіккен ақша. Білесіз ба оны? Бір рет па, екі рет па? Ойын ақша тіктім бе? Құрметті ер азаматтар, ондай ақшамен отбасыларыңызды асырамай қойсаңыздар. Хачапури деген нәрсені бірінші рет естіп тұрмын мен. Так, бізге қалай болды? Керек. Бұл
қалай болады екен бұл жұмыртқа екіге бөліп алған? Негізі білесің ба әзеке? Ортасын сындырып бөле бермейміз. Ортасынан сырып бөлесің ғой, ішіндегісінде екіге бөлмейсің бе? Былай алып тастай саламыз ғой. Тура ортасынан бөлсең сарысы мен ағы бөлек шығады бізде. Әй, бізге онда екі ыдыс керек қой, оны екіге бөлетін болса. Йоп, бисмиллахи рахмани рахим деп па. О, бәкен бастап кет, бәкен білетін сияқты. Бәкенің артынан ереміз енді. Деп мен не артынан жүре бермеңдер. Не қалуымған мүмкін де, білмейді. Нақты түспей адына қалай қойыңыз. Ух, Нұрбек менен қарап отқан сияқты деп. А, Нұреке? Менің сарым бар ғой. Ереке үлгі ала алмайдым сізден. Не болды? Менің сарым сар болып кетті. Сарым болып кетті. Сіз бе деген ау ғой? Ол мына сарым жарылып кетті ғой. Менікі де жарылып кетті. Сарым мынадай болды ма? Жоқ, отдельно жарып болды. Менікі болмай қалыптар ғой. Тағы бір жұмыртқа бермеймін екен. Азеке, бұл енді сайыс болғандықтан енді тек қана бір ғана мүмкіндік қой ол жерде. Иә. Сол қызығы сода болып тұр ғой. Қалай жасап шығады? Қайта-қайта мүмкіндік бере берсе, ол сайыстың да қызығы кетеді ғой. Соны айтамын. Басында алаңның жоқ болғанда сәл ыңғайсыз болады шығар дедім, бірақ еш қысылмай жұмысын бастап кеттім. Ал қыздар, қалайсыздар? Қош келдіңіздер. Жақсы. Нақ қалды ма? Қалды кеттіңіздер ғой. Қастап қашты, әсіресе мөлдір қастап қашады ғой. Қашып кеткен ғой бірінші. Қарап қалсам елдің бәрі күйеулеріне бірдеңе. Жиырма тұр ғой сендер. Минутта кіріп үлгерді, бір секундта кетіп қалған сияқтымыз. Жақсы, біз кеше бір тақырып бастадық та, ертең талқылайықшы дедік қой. Дота, азарт. Иә. Еркебұланда қызығушылық болды ондай? Қызығушылық болды. Қызығушылық және беріліп кеткен болды ғой. Білмеймін ол қайдан пайда болғанын, бірақ сол менің аяғым ауыр кезде, бір алты айлық кезде ма, солай түнде қайта-қайта тұрамын. Қарасам, кроватьта емес, кроваттың жанында ойыншық тұрады да, мишка. Соның үстінде жатады телефон шықылап. Бір тұрамын, жатады, жарайды, ұйқысы келмей жатқан шығар деймін. Қайта екі-үш рет тұрамын, таңға дейін солай тұрған кезде, таңға дейін ұйықтамайды. Сосын сұрамын, неге ұйықтамайсың? А, жай ұйқым келмей жатыр дейді. Сосын, а, жарайды. Ертесін тағы сол күнде солай да. Сосын уже андай жаман ойлар кетеді ғой, сразу біреумен сөйлесіп отырсың ба деген сияқты. Таңға дейін ұйықтамай ол не болды дейді. Сөйтіп сұрасам, жоқ, ондай жоқ, неге өйтіп ойлап жатырсың деп. Басында айтпады, мүлдем айтқан жоқ. Мен күнде сұрайтынмын уже. Жұтса бастады, жынана бастадым да, сен менен не жасырасың деп телефонды берсей десем, бермейді. Енді маған бір ой келіп тұр мына жерде. Жалпы мынау жас кезде енді мүмкін қазірде болуы мүмкін. Компьютерлік ойынға қызығып, ол жерден шықпай жүретін сондай бір кездеріңіз болды ма жалпы? Кезімде, менде студент кезімде жалпы сондай ойынға деген қызығушылық болды да. Бір рет көргем, компьютерный клуб, букмекерский деген бар ғой. Сол кезде бір екі рет ақша тігіп көріп. Өзі айтты бір күні, ренжімейсің ба, сондай бір ойынға кіріп кеттім деді. Тапқан ақшасының бәрін сала берген ғой. Бір рет ұтқан, шығарғаннан кейін дальше ұтамын деген да. Ұтылып қалған, сосын сол ұтылғанымды шығарып алуым керек деп сала берген, сала берген, сонымен кете берген ғой. Сөйтіп бір екі үш ай ма ойнаған. Бірінші айтты, все қоямын деді. Сосын болды, келістік қоямын деді. Сосын қарасам, тағы таңға дейін жатады сөйтіп. Қойма, тағы ойнап жүрсің ба десем, жоқ, ойнап жүрген жоқпын, қойдым дедім ғой дейді. Жарайды деймін. Сосын тағы енді білесің ғой, бір поведениеларынан бір түрлі болып жүрген. Тағы сұраймын, тағы бастадың ба деген сияқты. Өйткені уже мен екі қабатын бала тулайын деп жатыр, роддомға төлеу керек деген сияқты. Баланың қаражаты бар, уже роддоммен келісіп қойғанбыз да, осындай уақытта барамыз деп. Сосын кейін айтатын, не істеп жүрсің деген сияқты. Болды, қоямын деп тағы айтты сонымен. Тағы қоймады, бірақ сосын ғана бала босануына бір ай қалған кезде ғана үйтіп мен күнде айтқаннан кейін қойсай, өйткені баламыз келе жатыр, ойласай, бұрынғыдай екеуміз ғана емес, біз екі адамды асырау ол бөлек деймін да. Ал баланың қалайтын нәрселерін алу ол вообще бөлек, уже семья болып жатырмыз екеуміз деген сияқты. Сол кезде ғана бір ай қалған кезде білмеймін қалай, но өзі есін жинап алды да. Бірақ
ата-енеме айтпаппын. Өйткені андай болды менде, енді күйеуіміздің арамызда екеуіміздің нәрсені сыртқа шығармау керек деген ой болды да. Яғни ешкімге айтқан жоқ, ешкімнен көмек сұраған жоқ. Сұраған жоқпын. Ойладым енді қоят шығар деген сияқты. Егер қоймаса, енді айтам ғой деп ойладым, немесе үлкен ағасына айтам деген сияқты. Өйткені ағасының пікіріне қатты қосылады, тыңдай сол ағасын. Мен өзімде ондай жағдайым ма? Құмар ойын жаңағыдай компьютер деген ондай вообще ойнамаймын. Құмар ойынды білмеймін ереке, бірақ мен киберспортқа қатысығым бар енді. Киберспортқа? Иә, сол жаңа компьютерлік ойын ғой. Қазір енді әлемдік деңгейде жақсы дамып отыр ғой, жаңағы Дотасы бар, CS:GO-сы бар. Бірақ енді анау айтқандай, артынан қуалап ондай емес. Арасында енді хоббилық десек те болады енді. Арасында бір ойнап тұратынымыз бар, балдармен бас қосып жиындарда. Сонда түсіндіріп кетші арға, соң не ойын? 5-5 ойнайсың, футбол ойнайтындар нелер де бар. Электронды ғой да. Жалпы пайдасы бар ма бұл ойынның? Жалпы барып ойнағаннан бірі. Азарттық былай ойнайтын болсаң, ол кезде пайдасы жоқ оны. Ешқандай да. Жалпы қандай пайдасы бар, Нұреке? Тек арасында демалыста, жаңағындай уақыт бөліп бір демалуға, көңіл сергітуге деген сияқты бір ойнауға болады. Өзі түсінді да, роддомның ақшасы келіп тұр, одан кейін оның 40-нан шығаратыны бар, бесік тойы бар дегенде. Яғни өзін өзі қолға алды деп ойлайсыз ба? Өзін өзі қолға алды. Бірақ қарызға кіріп кетті. Жоқ, қарызға кірген жоқ, тек сол тапқан ақшасын бәрін минусқа тығып тастады да. Қарызға кіргендер маған ештеңе айтқан жоқ, тапқан бәрін тығып тастадым депті. Сол кезде менде андай ой болды енді, егер қоймаса ажырасып кетемін деген сияқты. Өйткені екі қабатсың, күйеуің енді азартын ойынға кіріп кеткен, неше түрлі ойлар келеді, потому что көресің ғой басқаларды да, там үйін тігіп жібереді деген ситуацияларды, шыға алмай қалады. Сол ситуациядан егер тоқтата алмай қалсам, кетемін. Баламды алып кете саламын деген сияқты да, ондай әке керек емес. Қалай білесің, неден пайда болады осы нәрсе? Былайша ерке ғой, мысалы ісіне берік адам сияқты, мейірі жұмысын істеп жүреді, сөзі түзу, жауапкершілікті. Білмеймін, бір жағынан енді қаражаты жақсы болып тұрды, табысы жақсы болып тұрды. Кірген суммасы үлкен бе еді? Үлкен, 500 миллиондай ма. Екі үш айда 5 миллиондай. Иә, өйткені тапқан ақшасын бәрін күнде таға берген ғой, күнде сала берген, сала берген. Өзі ойнап бастаған ба әлде біреудің себепкері ме? Может, достары деген сияқты. Енді айтпайды ғой, біреу маған себепкер болды деп. Негізі көп жерде сондай достары себепкер болады, ортасы, адамның ортасы себепкер болады. Бірақ оны айтқан жоқ та маған, ол никогда сырттағы нәрсені маған айтпайды. Өйткені біледі да, ертең сол адамға барып айтсайтын бар деген сияқты. Өйтіп басқа біреуге ұрыс шығарып кетпе дегендей, өзім бастадым дейді, өзім кіріп кеттім, білмеймін, байқамай қалдым дегендей. Бірақ сол өзі айтты, 5 миллиондай, бірақ может, оған да больше шығар, білмеймін ғой, жасырады ғой ер адамдар. Сол табысы көп болғаннан анау қайда құртатынын білмей қалды ма деймін да, өзі ерігіп жүріп таға салды ма. Яғни іш пысқаннан. Іш пысқаннан, иә, андай ақша келіп жатыр, неге істеп көрмесем, ойнап көрмесем. Тем более бірінші ойнаған кезде оларда ұтады ғой. Ол ойынна көбісінде бірінші салған кезде ұтып шығады. Адамды қыстартып шығады. Ойынның мақсаты ғой, иә. Сол ұтқаннан кейін ой, жеңіл ақша, тағы да бұдан да көп табамын деп ойлап сала берген ғой. Ұтылғаннан кейін оны шығару керек қой, енді ұтылып қалдым деп. Қиын болды. Именно менің аяғым ауыр кезде сондай ойынға кіріп кеткені бір қатты қиын болды. Кейін енді бұл мәселе шешілгеннен кейін болды, нүкте қойылды екеніне сенім бар ма? Сенім бар, өйткені именно вот баласы туылғаннан кейін өзіне жауапкершілікті алды да, тоқтатты. Қазірдің өзіне әлі тексеріп қоямын да, сұраймын. Түнде жатады ғой. Спортқа тігу ма или бай ойындар ма? Қандай ойын екенін білмеймін, бірақ анау интернеттегі ойындар тігеді да. Ой, футбол, неше түрлісі бар ғой, иә. Андай. Мен де күйеуім бір екі рет футболға тіккен екен. Тікті ма? Нұреке, жалпы сіз неше жыл ойнадыңыз? Әлде ойнайсыз ба? Әлде қойдыңыз ба қазір? Қазір енді отбасылы болғаннан кейін арасы сирек кетті, былай қойып кеттік деген сияқты ғой. Қойып кеттіңіз ба, әлде арасы сирек кетті ме? Арасы сирек. Табыс табуға дейін бардыңыз ба сонда? Арасы сирек кетті. Әлде табыс табуға дейін барған жоқпын, тек андай қызықта жаңағы балалармен осы Алматыда жүргенде студенттік өмірде ойнайтынбыз. Ол кезде енді турнирлар болатын деген сияқты ғой. Одан табыс табуға бола ма сонда ойыннан? Тұрақты табыс емес, жаңағыдай. Табысты кім береді? Табыс бұл енді официальный емес қой. Дегенмен жаңағындай 5-5 ойнағандықтан, мысалы турнирлер болғандықтан оған енді бәс, қалай айтсам болады, жүлде қоры қойылатын ғой, ан нақтыланып тұр. Біреу сыйақы бере ма, кім береді сонда оған? Спонсор болады ол жерде. Нұрбек, оған сен әйелің біледі ма? Әйелім бәрін біледі, иә. Оған қарсы болған жоқ па? Киберспорт па енді, қарсылығы бар.
ойнамай деп айта ма, или ойнай бер деймін ба? Ойнамаса пайдасы жоқ қой деген сияқты айтады. Солғы мен кіріп кетпесін деп, үнемі сол достарының арасында жақындатқым келмейді. Өйткені ол нәрсе сол достарының ортасында болса ғана сондай болады да. Өйткені ол достарында бір естуім бойынша сондай кіріп кеткені қарыздары бар. Ей, бір досы бар, оны енді көрсе ренжітін шығар, айта берейін. Прям неден шықпайды, компьютерне клубтан шықпайды. Үйге бармай, жастар қанша да? Жастарымыз қанша? 24-те. Күйеуім жасы. Енді оның келіншегі бар, жаңа түскен, бірақ неге отырады да қояды жаңағы компьютердің клубта. Мен күйеуімнің өзі бүйтіп айтатын, ой, оның екінші үйі ғой дейтін ше, қаяқта жұмыс істемейді. Иә, сол қаяқта десе жұмыс істемейді еще. Бірақ жасап жүрген, бірақ енді бір белгілі бір жағдайларға байланысты ол шығып кетті. Негізі жақсы жұмыста істеп жүрген ол бала. Соның ішінен шықпайды былай айтқанда ботадан ше. Қашан қойдыңыз сонда? Ара серік кетті. Жоқ, қазір ойнаймын деп тұр ғой жалпы. Арасы серік деп тұр, бұрынғыдай емес. Неше жыл ойнадыңыз сонда? Ұзақ жылдар, енді 5-6 жылдай ойнадым. Кәдімгідей шықпай, күнделікті бар? Жоқ, күнделікті шықпай емес. Екі күнде бір? Иә, сондай ғой. Екі күнде бір ол күнделіктіден аз болып тұрған жоқ па, былай қарап тұрсаң негізі? Негізі ол айтты, мен негізінде кірдім дейді. Маған тұрмысқа шығып тұрған кезде бір рет ойнап ұтылып қалғаным бар еді. Бірақ мен қазір жоламаймын, өйткені айтамын ғой, жан, пожалуйста, олардың қасында өйтіп жүрмеш, бота дегенге жолама, ол жаққа бір кірсеңіз шықпай қалатын нәрсе деген сияқты айтқан кезде, уайымдама, мен бір рет көргенмін, ұтылғанмын, сол үшін мен оған жоламаймын. Айына бір барып қоямын кейде балалармен ойнауға. Иә, мен бармаймын деп кетіп қалған кездер болды да, өйткені достар шақырады, жаз жібереді, барасың ба, чотан бүгін ойынға деп жазады. Бір күні мен күйеуімнің фоткасынан достарының барасың ба, чотан деген жазуын оқып қойдым да. Сосын достарына айттым, сендер неге шақырасыңдар? Мен сендерге айтамын ғой, пожалуйста, хотя бы дотаға барған кезде шақырмай ақ қойыңдаршы, басқа кезде шақырсыңдар, шақыра беріңдер, бірақ дотаға барған кезде шақырмаңдар деп айттым да. Сол кезде олар айтады да, енді ол дейтін жаңағы ішіп атқан жоқпыз, шегіп атқан жоқпыз деп айтады да. Мен айтамын, ішкен шеккеннің қасында зорғысы ғой, ертеңгі күні ақша кіріп кетіп жатса сендер қасын таба алмайсыңдар мысалға деп айтқанмын ғой. Ол кіріп кетсе ол достары кетіп қалатынша көмектеспейді ғой. И так олар ше сол ойынға баратын кезде шақырады, а былай кезде таппайсың оларды, ешқашан таппайсың. Тек ойнайтын кезде ғана арасында команда керек па? Қалайсың? Может, иә, команда ойнайтын команда керек қой. Ал былай кезде күйеуіміз айтады, мә, мыналар керек кезінде ғана іздейді да, керек емес кезінде мен іздемейді. Вот именно көрдіңіз ба деймін, ойын ойнайтын кезде сіз шақырады да, ойын ойнамайтын кезде өзінің проблемаларымен жүре береді. Сіздің проблемалар оларға дым да тұрмайды, өйткені керек емес ол. Сосын достарына айттым, менімен араласпасаңдар араласпай ақ қойыңдар, күйеуіммен араласпасаңдар араласпай ақ қойыңдар, бірақ ең мұны сол дота дейтін ойынға мен күйеуімді жолатпаңдар деп жазып жібергенмін. Содан кейін жек көреді менің кішкене достары. Сен жаңа неге кибер дедің ба, спорт дедің ба, не дедің? Кибер спорт дедің ба, Нұрбек? Иә. Оған соны ақша тігесің ба, ақша тікпей ойнай бересің дер ма? Жоқ, кибер спортқа ақша тікпейсің ғой. Онда ақшаны кім береді оны? Сонда тегіннен тегін ойнайсыздар ғой? Жаңа ақша береді дедің ғой. Спонсорлар болады сол жерде, ұйымдастырушылар болады деген сияқты ғой. Жоқ, ол ұйымдастырушыларға да ақша кетеді ғой мысалы, олар қаяқтан алып деймін да ақшаны? Олардың қайдан алатынын білмедім енді. Бір турнирге қатысып ақша ұтқан жеріңіз болды ма? 30? Иә, кішігірім енді. Қанша ұттыңыз? Жаңағыдай мысалы, адам басына 5000, 10000 деген сияқты ғой. Жаңа қарызды қайтарып отырдыңыз ба, сонымен кенжеңізге алып? Былай айтқанда, екі күнде бір барсаңыз. Жеңіл келген ақша жеңіл кетіп қалады. Сол жерде ол сразу бірден келеді ақша. Балалармен тойлап, жеңісіміз тойлап жібереміз, кетіп қалады, болды. Ал ондай қарыз қайтару, анау мынау оған ешқандай қатысы жоқ. Өсіп жеп қоясыздар ғой. Иә. Сонда Нұрбек қанша сумма тікті? Мен білмеймін, айтқан жоқ. Бірақ 1000 теңгеден басталады. Иә, содан бастайды. 1000 теңге, 2000 теңге түге емес болып көрінеді. Өзім бір 2 сағат, 3 сағаттан артық ойнамаймын. 3 сағатқа енді болады бір 500-600 теңгедей. Қай уақытта барасыз? Кешкі уақытта барамын. Кешкі қай уақытта, нақтылап айтсаң? 7-8-де шамасында болса. 8 шамасында болса, онда 11-де үйге келетін болып тұрсыз ғой. 10-11-де үйде боламыз. Әйелім қайтып кетті, сол кезде қайтамын. 8-ге дейін не істейсіз? 8-ге дейін. 8-ге дейін күндізгі тіршілік бар, не істейсің? Ол бәрін айта беремін. Жұмыс па? Жұмысы бар, басқасы бар, көп қой, айналасың. Не жұмыс? Жұмыс сәл өткен эфирде қозғалып кеткен болатын, оған қайта қайта қозғай берудің мәнісі жоқ. Келіспеушілік болды бір жағдайда.
Мен енді қазір уақытша жұмыссыздық тарапынан болып тұр бұл жерде. Менің қанжылатыным тұрақты жұмыс жасаса ғой деп ойлайтын айтатыным да. Мойындаймын, күйеуім жалқаулығы ұстап, ата-енеме сеніп жүр. Солай, ойынға кеткен уақытты жаңа әйеліңе, бала-шағаңа жұмсап. Әйелге де, бала-шағаға да уақытта бәрі де бөлінеді. Бәрі контрольда. Біз үшін ойындамасаңыздар болады. Құрметті әріптестер, қарсыластар. Неге жалтарып, бүйтіп, сұрақтан қаша бересің, Нұреке? Жоқ, әрбір сұраққа әрбір нақты жауап беріп отырмын. Сол додаға бола қатты ұрсып қалып, жылағанымда қайнатам көріп қойды да, жылап өтіп кеткенімді. Сосын артынан қайнатам маған келіп айтты, не болды, бір нәрсе болса маған айт, Нұрбек саған бір нәрсе деп жүр ма, маған айт сразу, мен оған айтамын. Тесіп жүр ма, айт, жақып ап жүр ма, айт жұтты. Өткен сол күні күйеуім кетіп қалғанда, маған қазір мен достарыммен жүрмін, шаруалармен жүрмін деп жүр, оказывается ол қалаға кетіп қалып, таңғы 4-5-терде келді да, сөйтсем болды отаға жарысқа ойынға барыпты. Ол жарыс ақша деген, оған қалауым ақшасы кетеді ғой. Сосын мен қатты ашыланып кеттім. Оның досына да айттым. Яғни сіз ол досымен қайта араласып жүрсіз, е? Араласам ғой, бірақ енді чатта жазып жүр, е? Бірақ ол түсінбеймін, оғанша қанша айтсам да Нұрбекті ертіп кете беретініне түсінбеймін да. Сонда күйеуің енді бармаймын деп айта алмаймын ба не? Досым, досым дей береді сол. Артынан өкініп отырады, туу, мен неге бардым? Нет, жаңа іздегенде таппай қаласың осындайда деп өкінеді. Бірақ өзі ойнағысы келіп барады да. Ол дос айтпаса да өзі де бара береді. Жігіттердің арасында мынандай бар, білмеймін, бір өздерінше сондай бауыршыл өздері. Иә, досым, досым ғой, иә. Жігітше, өзімше, не болды үйде отырып, шыға алмай қалдым ба? Именно, деген сияқты. Сондай, менің күйеуімнің достарының арасында олай айтатындар көп. Бізде басында идеалды болды да, мысалы, күйеуім қыдырып барған кезде, алғашқы кездері құшақтап отыратын, сүйіп отыратын, қолынан ұстап отыратын да, бастапқы кездері. Кейін сол кезде соны көрген достары көбісі бойдақ болды. Мен ең бірінші болып түстім да, бәрі ой, подколушник, болмаса екінші адам ұмытып қалыпсың ғой, сен Сараның айтқанын Сарадан сұрап алайық па, Сара бүйте ма, Сара сүйте ма дегенге күйеуім күліп қарайтын, артынан қатты намыстанатын болды да, сосын андай достарының ықпалынан маған көп ұрсатын болды да, сол кезде бүйтіп айтпашы маған, болмаса бүйтіп жүрші мен қасымда кішкенің өзіңді бүйтіп жүрші деп айтатын болды да, мен айтамын несі бар. Бұл жерде енді достар кінәлі емес, айтайын ба сіздерге, бұл жерде жауапкершілікті алып отырған жігіттің өзі кінәлі. Тыңдамаңшы деймін ғой, ықпал ету бәрінде бар ондай қауқар. Қазір мен сізге барып, мысалы Нұрбекті жамандай берсем, мен сізге ықпал етемін. Бірақ айтқан сөзімді қабылдау қабылдама, ол сіздің жауапкершілікте. Мені тоқтату. Себептер болады ғой бәрібір. Бірақ ықпалға алмау, ол енді жаңағы сана тәуелсіздігі дейді ғой. Азеке, өзің менде бір киберспортқа бір қатысың бар ма? Жоқ, киберспортқа менде қатысы жоқ. Букмекерлік ойынға тіккен ақша. Букмекерлік ойынға? Иә. Қандай ойынға? Футбол ғой. Қанша сома? Ол кезде 2012 жылғы, қателеспесем. 2,5 теңгедей тіктім ау деймін. Қателеспесем. Неше рет тіктіңіз? Бір-екі рет тіктім. Бір-екі рет нақты. Сол бір-екі рет. Одан артық тіктірген жоқ. Бір-екі рет нақты, бір-екі рет. Нақты болмайды ғой, бір-екі рет. Сізде жігітіңіз тіккен екен білесіз ба оны? Мен жақта айтылады тұр. Болады. Құпиялар ашылып жатыр. Масқара бар, сұрап келсеңіз болады. Иә, бар. Қандай не тіккен деп, бар сұрап келсеңіз. Мен күйеуім 100% білемін. Ойнамайды. Даш карта ойнамайды. Бәкеңнің осы жер жақсы енді деп ба? Бір рет па, екі рет па? Ақша тіктің ба? Өз, студент кезде? Үйленгелі. Жо, үйленгелі тіккен жоқ па? Жо, үйленгелі тіккен жоқ па? Қандалды. Бұл бір не ақыл ба? Ереке, сынның сондай қайық бола ма? Әлде біз андай, білмен, пішінің ғана жасап отырып та? Мен кәдімгі қайып, қазір ескі егін жасаймын, сонымен жүземіз деп жүр. Сөйтсе қалай екен жағдай? Сен кезде тіктім дейді, үйленгелі, бірақ ойынның ойнаған жоқтым дейді. Атын сұрап едім, атын айтқан жоқ. Білмейсің ғой сен дейді. Сөйтіп айттым енді, бірақ иә үйленгелі бері еще ондай ойын, ешнәрсе ойын, даже футбол да ойнамайды. Даже былай құрдастарымен де футбол ойнауға бармайды ол кісі. Мен баста үйленген кезде футболға кетіп қала берген кезде жылайтынмын ғой, ту жан кете бермеші, қасында болшы хотя бы деп ше, сосын сөйтетін. Артынан барып дотаға кетіп қалып жүрген кезде жан хотя бы футболға баршы, хотя бы жүгіріп шамалы қимылдап жүресің, отырғаннан жақсы деп сөйтіп айтатын болдым ғой. Қыздар енді мысалы жаңағы будама не дейміз ғой, соған салынып жүрген, соған беріліп жүрген
жігіттер болады, я мысалы, айдидар түсінет қазір. Ондай кезде ерекше қолдау керек, әлде қалай болу керек, өзінің күйеуін сондай ойынға беріліп жүргенін, беріле бастағанын байқаса, әйелдерге, жалпы аналарға не істесе болады, не айтар едіңіздер? Негізі мен сол қателігім ешкімге айтпағаным шығар деп ойлаймын. Егер айтқанымда, хотя бы енеме айтқанымда ма, ол екі айға созылмай, сол бір айдың ішінде ертерек көбірек ақша кетпей, иә? 5 миллион деген былай қарап тұрсаң, бір үйдің ақшасы ғой ипотекаға. Ой, айтпаса ол деген. Соны айтамын да, қазір бөлек шықтық, снимать етіп тұрамыз. Сол ақша болғанда қазір үй алып алатын ек деймін да. Соны айтады, иә, өз бірақ әлі күнге дейін өзі кешірім сұрап тұрады сол үшін. Дәді сол кезде солай істегенім үшін өкінемін дегендей. Минус қаттығып жердік өзімізді дегендей да. Ол кезде біріншісінде ұттым да, енді екіншісінде уже ұтылып қалдым. Жеңіл келген ақша мана өзің айтқандай жеңіл кетеді да. Е, содан соны көрдім де, өзім уже сол жерден өзім ұстап қойдым да, тоқтаттым. Қанша мың теңгеге де ұттың аз ба? Ұттың. 5-6 мыңдай ұттым, ол кезде ол ақша нормально, кәдімгі қомақты ақша ғой. Онымен балдармен арқа жарқа андай сок алып отырып, шемешкі шағу сондаймен кетіп қалды ол ақша. Сосын қайтып уже ақша азайып жатқаннан кейін тағы тіктім де, одан уже қадалдым. Содан кейін болды, өзімдікі емес екенін түсіндім. Қанша қадалдыңыз? Сол мана қалған ақша ғой. В общем, 2200 теңгені өзім айналдырмақшы боламын. Бір қалтамда сондай ақша жүреді, соңғы ақша мен сол маршрутқа неге жүруге де, жол жүруге ақша мен ғой. Екінші рет тіккенім сол соңғы болды ғой. Пайдасыз да. Сол жастар қазір бізді қарап отқан жастарға да айтамын да. Оңай жерде ақша жоқ та, именно сол букмекерде вообще ақша жоқ. Азаматтың мәселесінде бұл ортасы дұрыс болмаған, енді жанындағы ортасында достарына еріп кеткен болып тұр ғой, бірақ басында нақты қойғандығы өте жақсы. Жалпы уақытында тоқтап, өзің сабаңа келген ол керемет дүние. Ойнап жүрген адам қалай істейді өзін? Біліп отыр. Агрессивно болды. Мінезі өзгеріп, кішкене көңіл күйі түсіп, түнімен ұйықтамайтын ғой. Күндіз жұмыста ғой, енді түнімен таңға дейін ұйықтамайтын. Тем более ұйықтамайтын адам вообще агрессивный болады ғой. Қасына барсаң телефонын тығады. Не болды деген сияқты. Ол кезде шынымен де ойлайсың, қызғанасың ғой, иә? Кімді сөйлесіп жатсың деп ойлайсың. Шынымен не жасырып жүр деген сияқты болып, иә? Сөйтіп агрессиясына қарап байқауға болады, иә? Иә, енді әр әйел өзінің күйеуін жақсы біледі ғой, қандай болғанын, өзгергенін сразу байқауға болады негізі. Және достарды бақылауды ұстау керек, иә? Иә, мен солай ойлаймын. Құрметті ер азаматтар, мүмкін әйелдер, егер сіздер жеңіл еңбекпен емес, сондай ойындармен ақша табатын болсаңыздар, ондай ақшамен отбасыларыңызды асырамай қойсаңыздар. Себебі ол ақша бәрібір берекесі болмайды, ол бір зиянын тигізіп тұрады. Не дегенмен, өйткені ол арам ақша болып саналады ғой. Сол үшін де бір кірсеңіздер шыға алмайсыздар. Мүлдем жоламаған дұрыс. Тамақ болсын, ойнамаңдар жақсылыққа апармайды. Жалпы лудомания деген жақсы нәрсе. Ортасына байланысты деп ойлаймын. Бірден айта салайыншы, осы орта деген мен өзімнің жолдасым. Стоп. Алсамыз. Я. Леген қалай кетті? Стоп, алсамыз. Алсам? Иә, алсам. Уақыт бітіп қалды деп ойладым ол жерде. Не болып кетті? Түсініспеушілік болып қалды. Шок болып қалдық та. Неге? Ұнап қалды ма? Жалғастыра бересіз бе? Алсамыз, алсамыз, алсамыз. Қуан жатқаны қарап. Алсамыз, тез-тез ештеңе айтпаймыз, түсіндірмейміз. 10 секундтан кейін секундомерді қайтадан басам. Сонда жақсы жасады әйтеуір, иә? Ол мен күйеуіме сеніп тұрдым ғой, қазір білдіріп қойған шығар, примерно қалай болатынын. Өйткені мен өзім істей алмаймын. Дым қиын емес, мен дайындап білдім. Тек жұмыртқасын құю ма, сыр ма? Көрсей. Абдырап қалдық, не істерімізді білмей, өйткені өмірде бізде олай бір біріміздің тамағымызды алып кету деген жоқ та, сол үшін не болады екен. Үш. Жігіттер тездетейік. Екі. Мына шешілмей жатыр ғой. Бір. Кеттік, мен бастым секундомерді. Кеттік, тастаймыз, бауыржан сөйлеспейміз, әрі қарай өздері жалғастыру керек. Біреуі істеп қойыпты. Жоқ, бола береді сияқты. Кенжегіме ештеңе айтқан жоқпын, әрі қарай алып кететініне сенімді болдым. Әрі қарай өздері жалғастыру керек. Сырың дайын, жұмыртқаның сарысы бар. Не үшін енді? Жақсы болды. Жоқ, дайындап қойғам деп айтамын да. Нұрбек. Ұзаққа созылмады ма? Қазір болдық қой. Өзінше қуанып отырсақ. Енді бүйтіп жайғасып кірісіп отырсақ.
жаткан эдим вообще. Не істеп, не істеп кетті өзі. Так, мынаны үккіштен өткізіп жатыр. Барған кезде күйеуім бәрін дайындап қойыпты, маған тек пешке ғана салу ғана қалыпты. Әрі қарай жас отбасы үлкен өмірге қадам басқанда. Енең сені кінәламай ма? Жалқау болды осы үйленгелі, үйленгенге дейін жұмысы бар еді. Бәрін білемісіз? Сізгеге барып қайттық. Бұл жерде сен жауапкершілікті тоже өзің алып тұрсың да, күйеуіңе бермей. Мөлдір ханым, жауапкершілік емес, бұл жерде біздің басты проблемамыз бала болды. Ата енеміз бізді шақырып алды деген түсінесіздер ма? Жоқ, сен сөзің екі түрлі болып тұр да мында? Мен ашып кетті өрісім жоқ. Қыздар маған жалмандашы, пожалуйста. Енді киберспорт ойын түрлеріне бармайсыз. Бармаймын. Бірақ. Пожалуйста, маған жауапкершілік аласың, жауапкершілік аласың, құтай беріңдер. Сіздің кеншеңіз жылап отыр. Жылап қалады деп ойлаған жоқпын. Мен жас қойым деп. Ағуыз мен сарысын бірге ашып жүрген сияқты. Жұмысқа қалдырмаған ба? Екеуі бірге тұр. Ай, Дидар, саған айтайыншы деп па? Жалпы қыздар, жаңа сендердің темаларыңды мен жан жағымнан естігем. Құрбыларымнан деген сияқты да, туыстарымнан деген сияқты. Күйеуім ойнап кетті, үйтіп кетті деген. Сендердікі, шүкір, Ай, Дидар, 5 миллиондай жұмсаса да, әйтеуір күйеуің ақыл тоқтатып, саналы түрде шешім қабылдап, жауапкершілік алып, оны тоқтатты. Ал бірақ тоқтамай жүрген адамдар қаншама қазір. Үйін тігіп атқан, алтындарын үйін тонап, ұрлап жаз, өз үйін алтындарын ұрлап кетіп тығып атқандар, микронау кредиттер бар, бірден кешірді. Өпшім, көп сондай қарызға кіріп кеткен еркектердің әйелдерді әлі осы уаққа шейін бірге жүрді, көніп соған. Вот сондай әйелдер вообще қалай не істеу керек, күйеуіне подход жасау керек па, мен соны түсінбей тұрмын. Мен өз басымнан ондай нәрсе өтпегеннен кейін мен айта алмаймын да, мысалы, ей, сен бүйтсейші, бүйтіп айт деп мен айта алмай тұрмын. Сол әйелдерге қандай не айтасың да жалпы? Қалай қойдыру керек, не істеу керек? Менің ойымша енді андай ғой, әр өзінің күйеуіне кімнің сөзі көбірек өтеді? Кейбіреулерге мамасының сөзі өтеді, иә? Кейбіреулерге әкесінің сөзі өтеді. Әкесі ей десе, бұл тыңдай қалатын да кейбіреулер бар. Бұл жерде әкесіне айту керек па бірінші? Жоқ, кімнің сөзі әр семьяда әртүрлі ғой енді. Сол үйіндегі үлкендерге айту керек, өйткені тыңдайды да бәрібір. Егер де Құдай сақтасын да, дәл сондай жағдайға тап болатын болсам, мен общий отбасыны бір не істеп жиналып айтатын едім да, осылайша осылай осылай болып жатыр, бұлай болмайды, сіздер айтыңыздар деген сияқты. Құдай сақтасын деп айтуым керек, сенің бір қателігің айтпай қалғаның, иә, негізінде, иә. Иә, өйткені бізде басында андай болды да, арамызда бір қиындық бола ма, біз сыртқа шығармайтынбыз. Иә, иә. Даже ата енемізге де. Бізде негізі көп нәрсені білдіре бермейміз, ата енемізге ұрысқандарымызды білдіре бермейміз. Бірақ мен қорқып кеттім да, өйткені ол нәрсе жаман екен білем да, жаңағы қарсы кіріп кету деген жаман нәрсе екенін білем. Оның артында қанша еңбек, жұмыс, бәрі кет, ақшамыз соған кетіп отса, ол қиын. Сол үшін қорқып кеттім, бірақ мен енеме айттым, мама, осындай ойынға барып жүр, айтыңызшы Нұрбекке деп ше. Просто отырып қалады деп қорықтым да, сосын еріп кетеді деп. Сосын енем айтып түсіндірді, енемнің де ықпалы тиді, күйеуіме. Ал дота жігіт, сіз айтыңыз сияқты, дота үшін біраз көз жас төгіліпті ғой. Дота болған да, ол не ғой? Дотаның достары бар екен өзі. Бәрі бар. Ана киберспорт та? Киберспорт бұл да. Дота емес, контр ғой. 1:6 жаңағы CSGO деген сияқты. Маған бәрібір ғой. Иә, дота енді ол бөлек әлем, бөлек тақырып ол. Ол да бар. Иә, ішіне кіреді де, этап тараптар көп көп етіп жайып кетеді ғой, шықпау үшін. Соның мен бір ақ тарапы ғой сол. Біреу ақ па? Біреу ақ. Ол контр. Тек сонымен ойнайтын ғана достар бар екен. Былайынша өмірде көп араласпайсыз, тек ойын кезінде дос болатын. Иә, олар бөлек әлем, олар кіріп кеткен олар. Бірақ соны дұрыс емес болсаңыз да, ақша жеңіліп қалғаныңызды білсеңіз де, барып солармен кездесесіз, ойнайсыз. Арасында болады да. Андай нақты бүйтіп кіріп кеткен жоқ. Бірақ осы үшін айқай шу болған. Болды, иә. Әкеңіз араласқан. Болды, иә. Иә, қайнатасына айтқан. Иә. Бәрін білеміз біз. Иә, иә. Сізге барып қайтты.
балам туылғаннан кейін енді енем сұрайды ғой, бесік той істеу керек, ақшаларың дайын ба деген сияқтышы. Сосын айттым, иә бар ғой, табады дедім да. Сосын күйеуің жақсы табыс тауып жатыр, сонда жинамадың ба? Сен мені кінәлайды ғой енді. Сен әйелсің ғой, жинап отыруың керек, білесің, балаң туылайын деп жатыр деген сияқты. Сосын сол кезде айттым, сондай болып қалды депші. Сосын енем маған енді ұрысқан жоқ, айтты неге маған айтпадың деген сияқты. Мен оны уақытында тоқтататын едім ғой, өзім баламды білемін ғой деген сияқтышы. Өзіме сол кезде ойланып қалдым, не үшін айтпадым екен деп. Енді білмеймін, өзім басында ойладым да, ондай нәрсені айтпау керек, ешкім білмеу керек. Білмеу керек. Өзім шештің қағидасы екеуміздің сырымыз бір жерде болу керек деп ойладыңыз ғой. Сөйтіп ойладым. Мен де дәл солай ойладым негізі. Бірақ сосын артынан неге айтпасқа деп, өйткені шынымен ғой, ақша кетіп жатса, ол шынымен әйел адам кінәлі болып қалады. Неге бұл жинамайды, неге алып қоймайды, қаққа кетіп жатыр бұлардың ақшалары деген сияқты болып қалады да. Сол үшін де неге қыздар ақшасын жоғалт, еркектің ақшасы азайса, әйел кінәлі болу керек? Енді оны мен несеп тұрған жоқ, кейбір адам ойлап қалуы мүмкін деген емес. Енді бәрібір үйде ақшаны жинайтын әйел ғой, күйеуі әкеледі да әйеліне береді деген сияқты. Немесе бермей жатса, өзің сұрап алуың керек, маған бер, артық ақша жинап қояйық, ертең осы той болайын деп жатыр, соған ақша керек болады деген. Сол мағынада айтты да енем. Ол да азарт сияқты ғой осындай ше. иә азарттың бір түрі негізі содан басталады. иә иә содан басталады. Шамалы бір көрейін, шамалы ойнайын, бір екі сағат ойнаймын да қайтамын ғой деген сияқты нәрсе ғой. сөйтсе таң атып қалды. таң жоқ, таңға дейін жүрмейтін, сол 11-12 ары кетсе. Өзі енді балам бар, не аламын, қоямын ғой. қойғанмын ғой деген ғой. қоямын ғой дейсің әлі де. маған қара. әлі де қоямын ғой деп ойлаймын. мана да сөз барысында айтты ғой. бұрынғыдай емес, бірақ сирек деді ғой. ол орта барда ғой енді бәрібір. арасында бір демалатын сәттер болып қалады, бір қол бос кезде, сол кезде барып бір екі ойнап қайтамын. ол рас, ол жасыра алмаймын. қаншалықты сирек болып тұр қазір сонда? сирек емес. иә, сирек болғанда жаңағыдай бір айдың көлемінде бір рет, екі рет барып қайтамын. бір айда бір рет, екі рет? иә. жақсы, результат әдемі. енді сара, сен ренжіме, қасында тұрып неменеге маған сұрақ қояды деп. ренжимін, ренжимін сізге десем ба? сіз мені жек қойдыңыз деп. просто мен жаңағы сөзіңе кәдімгідей жүргім келіп тұр ше. ақшасы жиналмаса, ақша өйтпесе, әйелді кінәлайды ғой деген сияқты. білмеймін, ондай әйелден кінәні вообще алып тастау керек деп ойлаймын да өз басым. жаңағы мысалы күйеуің қазір жұмыссыз жүр, сол кезде енең сені кінәламай ма? жалқау болды осы үйленгелі, үйленгенге дейін жұмысы бар еді деген сияқты олай. ондай ешқандай кінәламайды. ол жақта біледі деп ойлаймын. енді Нұрбектің өзінің қандай екенін біледі ғой мама, енем. жоқ, енді жаңағы еркек ақша жинамаса әйел кінәлі дегенге айтып жатқаным ғой. жұмыссыз жүргеніне, осы үйленгелі білмеймін деген сияқты. ондай айтпайды ма? жоқ, айтпайды. қыздар, сендер қалай ойлайсыңдар? жауапкершілік әйелде болған дұрыс па, дұрыс емес па? ақшаны білмеймін, азаматтың жаңағы мырзамның өзі жинайды. бір шара немесе той болайын деп жатса да, мырзамның өзі табады ақшаның бәрін. маған главный сұрайды менен, қанша ақша керек, қанша ақша жетеді деген сияқты. не аласың, не қыласың жаңағы сыйлықтарға, ата-анамызға сыйлық, мысалы беріп қалуымызға, туысқандарға жаңағы, немесе дастарханымызға керек заттарға қанша керек, маған соны айт дейді, соны тауып береді. білмеймін, ақшасын ол құртса да құртпаса да мен дым жауап бермейді екенмін ол ақшаға. жаңа сараға қоя береді дейді сара. менің қолым бос емес дейді, тиіспедіңіз ба бұрынғыда? жоқ, жаңа сен айтып жатырсың ғой, енелеріміз бізді кінәлайды ғой деп. мысалы күйеуің сен жаңа басқа сіз тоқтай тұрыңызшы, мен енем мені кінәлайды айтқан жоқпын. солай ойлап қалуы мүмкін деп ойладым. жоқ, жалпы мүмкін иә. мүмкін, мен ешқашан бірақ кінәлап көрген емес. жоқ, маған ренжімей ма деп жатырмын. мысалы сен кеше айттың ғой, күйеуің бар да, жұмыстар шығып жатыр, жақсы жұмыстар, но басқа жақта деген сияқты. бірақ мен ол жаққа жібермеймін, қасында бірге болғым келеді деген сияқты. соны енең біле ма дегенім ғой жалпы. саған мен атылып жатқан жоқпын, сен просто түсініңіз. мен де сізге атылып жатқан жоқпын, просто сіз түсінбей қалдыңыз, соны түсіндіріп жатырмын. жұмысқа жібермей қоятыныңды енең жалпы біледі ма? басқа қалаға жұмысқа жібермеймін. иә, біледі. өйткені Алматыға барып, бір айға барып қайттық қой. сол кезде мен қасына бардым, мен Нұрбекпен мамаға айттым. мама, мен Нұрбек осында қалса, мен де қалайын деп ше. өйткені біледі оны негізі. ерлі зайыптылардың екі жақта жүрмеу керек екенін де біледі енем. былай айтқанда, Мөлдір ханым екеуміздің екі жақта жүргенімізді енем де қаламайды. қаламайды? иә. сара, Алматыдан не үшін қайтып келдіңдер? осы эфирден кейін, может, ойың өзгеріп жүріп қаласың ба Алматыға жұмысқа? жоқ, мен ешқашан да ойым өзгермейді. ерлі зайыптылардың екі жақта жүргені ол дұрыс емес. өйткені ол жақта ара қатынас суып кетеді, дұрыс ойлар болмай қалады ерлі зайыптылардың ортасында ше.
сол үшін ерлі зайыптылар әрқашан бірге ойласып, және бірге жүргенін деген дұрыс. Ешқашан мен екі жаққа кетейік деп айталмайды екенін. Мен айтам, кетесің ба, мен алып кет, кетпейсің ба, мен бірге жұмыс жасайық бір жерде деп айтам. Жоқ, Алматыға сендер бардыңдар ғой. Иә. Yeah. Неге қайтып келдіңдер деп айтамын да, ауылға. Ауылға қайтып келдім, мектепке жұмысқа тұрайық деп. Ауылға? Иә. Yeah. Өйткені ауылда мектептің жұмыс... Алматыда немен айналыстыңдар, қандай жұмыс? Алматыда бір кафеде жұмыс жасады, ал мен СММ болып жұмыс жасадым. Кафеде кім болды, не ма? Официант па, кім болып жұмыс жасады? Жоқ, официант болған жоқ. Бір администратор досы болатын, соның жанында көмектесіп, жұмыс жасады да. Жақсы айлық алды, бірақ ол жақтан да. Бұрындары осы Алматыда жүргенде, студенттік кезде көп болатын ондай жағдай. Қазір қалалық жерден өте көп. Мысалы, киберспорт деген қатты дамып кеткен. Кәм балалар деген таңертеңнен кешке дейін отырып алады. Негізі жалпы алғанда оқу өте дұрыс емес нәрсе. Біріншіден адамның организмін ортады, екіншіден ой санаңды бәрін төмендетіп тастайды. Үшіншіден қанша босқа кетіп отырған уақытың, ол уақытың өмірің деген сияқты ғой. Соны жаймен-жаймен ой түйегеле жаңағындай мәселелерді әкеліп, жаймен сирете бастады. Енді қазір тіпті ше ол ортамызда енді айтайын жасырмай бір 40-50-ге келген әлі үлкен кісілер бар, отырады компьютердің алдында ойнап деген сияқты. Жаңағыдай жұмысына барып келеді, кешкі уақытта бір демалысы келіп, 2-3 сағатта келіп отырады. Қалай кіріп кетеді ол ойынға? Білмеймін, азарт қой енді жаңа айтып отқандай азарт. Ләпсің ба, сонда сен ләпсің тартып тұра ма осыны ойна деп? Турнир ма, ақша табу ма, әлде? Жоқ, ақша табу. Ақша табу, иә, уақыт өткізу. Главное, ақша табу бұл бұрада мақсат емес. Арасында жарыстар, турнирлер болып тұрады. Негізі Алматыда да айлық жақсы. Негізі Алматы ең жастардың жұмыс істейтін қаласы, yeah. Бірақ көбісі үлкендер ойлайды да, Алматыға барса өмір сүре алмай қалады, yeah. Алматы ақшаны сұрады деп. Егер адам біз Нұрбек екеуміз Алматыда оқығанбыз ғой. Алматыда оқығанбыз, Алматыда жүрген. Қазір айтпай жатсыз, пожалуйста. Айтпайшы, Алматыда оқығанбыз, Алматыда бірге жұмыс жасағанбыз, Алматыда өмір сүре аламыз да, біз ақшаны да жақсы таба аламыз. Бірақ ол үлкендер, кейбір үлкендер түсінбей қалады да, өйткені Алматыда енді тұрмаған адам негізі білмейді Алматының жақтымайды. Ой, Алматы ұшудың қаласы, Алматы пробканың қаласы. Ладно, пробка бар шығар, бірақ Алматы жастардың қаласы, дамудың қаласы, жұмыстың қаласы, иә, қыздар? Біз Алматыда тұрдық қой, бір жарым жыл ма, екі жыл ма тұрдық. Сол жерде күйеуім жақсы табыс тапты. Иә, ол жақсы табыс тапты. Неге мысалы да, қазір Мүлдеханым жақта. Сара, неге сендер өздерің табыс көздерің жақсы екен біліп тұрыңдар, иә, Алматыда? Неге соны ата-енелеріңе түсіндіруге тырыспадыңдар? Ата-енемізге түсіндірмеуге тырысқан себебіміз, менің 8 айлық баламды омыраудан шығарып, енеме тастап кеттім. Енді кішкене қарай тұрыңыз деп, иә. Иә, біз өзіміз мына жақта болдық. Сосын біз Алматыда тұрған кезде балама қарайтын адам болған жоқ. Садикке беректе ол кішкенде 7-8 айлық бала. Сосын бір жағынан ауылға барайық, баламыз өссін, сосын қайтып келеміз деп ауылға келдік. Өйткені балам сағынып кеттік, екеуміз күнде жылаймыз байтқанда. Енді күйеуім жыламаса да мен баламды сағынып жылап қала беремін да. Сосын жұмыс істеу үшін Алматыға бардық, бірақ балам ата-ененің қолында болды да. Именно 7-8 айлығында енді ол кезде 7-8 ай деген кішкентай ғой, мен өзім қазір әлі күнге шейін өкінемін ше, именно 8 айлығында. Омыраудан шығарып жібергеніме қатты өкінемін. Омыраудан шығарғаным өкінемін, өйткені именно сол кезде анасының құшағында мейірімінде болу керек еді. Сол біздің басты проблемамыз жұмыс болып тұр да, сол жұмыстың кесірінен екеуміздің жаңағы жұмыста тұрақты болмауымыздың кесірінен балам, біздің кесіріміз баламызға тиіп кетті. Бірақ шүкір ата әжесі дейтін оны бізден де күшті қарады да. Қазір ата әжесін прям ата әжесі болса бізге не істемейді, қарамай кетеді да. Бірақ мен ана балам именно сол кішкентай кезінде шығарып жібергеніме өкіндім, өйткені балам сол омыраудан шыққаннан кейін көп ауырып қала беретін болды да. Сосын бекер күйеуіміз екеуміз көп өкіндік, бекер не істедік, қасымызды алып қала беруіміз керек еді деген сияқты. Алматыдан қайту себебіміз, басты себебіміз бала. Нұрбектің сөзінен біліп отырғаным, сіз бір түрлі бір сол қорғап отырған сияқтысыз. Киберспорт ма? Соған қызығушылығыңызды. Андасында барып тұрамын, онда тұрған ештеңе жоқ, андасында турнир болып тұрады, ақша үшін ойнамаймын деген сөздердің бәрі сонда өсіліп тұр. Не қылып соны жоғары отырсыз дей ма? Үлкен кісілер де 40-50-де кісілер де келіп демалып тұрады дейді. Иә, оны қорғамаймын ғой енді, тек жаңағындай. Сіздің ойыңызша бұл дұрыс нәрсе ме, дұрыс емес пе? Негізі алып барсақ дұрыс емес нәрсе. Негізі жалпы ма, әлде жалпы шынымен де дұрыс емес? Дұрыс емес, иә. Сіздің келіншегіңіз осының кесірінен бірнеше рет жылаған, ұрыс керіс болған. Иә, болды. Демек не керек? Тоқтату керек.
тоқтатасыз ба? Тоқтатам. Уәде ма? Уәде. Қашан? Ха? Қашан деймін да? Қашан? Болды осы эфирге дейінгі мәселелер. Осы студиядан шыққаннан кейін енді Dota киберспорт ойын түрлеріне бармайсыз. Бармаймын. Бірақ қиын. Қазақ турнир болса болады. Жігітше уәдеңіз. Иә, жарайды, уәде. Жігітше уәде. Турнирге барасың ба сонда? Турнирге да бармай ақ қояйын. Жоқ, турнирге да бармаймын. Иә, иә. Иә, турнирге да бармаймын. Болды, ойнамаймын. Неге? Неге ойнамайсың? Әй, ол. Така, психологиялық талдау болады мына жақта. Ойнап кетсең не істейміз саған деп ше. Шелде біреу көріп қалса ше. Шелде танысып айтып берсін не істейміз. Ана Нұрбек ойнап жүр деп сурет кесе маған WhatsApp-қа. Не істеймін? Уәдемде тұрамын. Болды. Ондай болмайды. Иә, болмайды. Әке, бес бер маған. Бірақ бұл бес емес маған. Жігітше сөз, уәде. Иә, иә. Шиелігі бір ауыз ұрындап сол жаққа ауылға. Мен тауып аламын ғой мен қазір. Шиел деген үлкен білесің. Қай игротекада отырасың деп. Шиелінің бүкіл жаңағы дота деп киберспорт нүктелерін біліп алмасың. Суретін іліп қой. Бір отбасының берекесі қашпау үшін соны істеуге дайын. Киберспортты қоямын. Мен ойлаймын, мен Сара, қарашы, Алматыда сен негізі ауылда сен мұғалім болып, неғанын Алматыда көп қой, жұмыс тауып, көп ақша табуға. Бұл жерде сен жауапкершілікті тоже өзің алып тұрсың да, күйеуіңе бермей. Мөлдір ханым, жауапкершілік емес, бұл жерде біздің басты проблемамыз бала болды. Екіншіден баламыз... Жоқ, сен балаңмен бірге Алматыға келіп, квартирада тұрып, өзің қарасаң, күйеуің жұмыс істеп, сендер жағдайларын жасауға болатын еді ғой, апамен табыс тауып. Сен не үшін жеті айлық баланы андай қиналып жұмыс істеуім керек те, оны омыраудан шығарып Алматыға кетуге сен міндеттемесің ғой. Бұл жерде ол сен күйеуіңнің жауапкершілігі. Алматы дамудың қаласы, өсудің қаласы. Мен Алматыға барып тұрғанды қалаймын, күйеуім де қалайды. Жоқ, енді балаңмен бірге келіп, квартира жалдап, күйеуің жұмыс жасап, сен балаңды садикке жеткізгенше үйіңде өзің қарап, күйеуіңмен бірге бүйтіп күшті өмір сүруге болады ғой. Енді ата енеміз шақырып тұр ғой бізді. Осы жақта мектептің айлығы жақсы болады, мектепте тұрғандарың жақсы, бұл жақта тұрақты жұмыс деп. Алматыда бір кафеде жүргеннен мектепте жүргеніміз жақсы болды ғой. Кейін кейінде бұл мотивация айтып жұмыстар. Сара, жоқ, сен от. Сен неге жауапкершіліктің бәрін өз мойныңа алып алғансың? Өйткені күйеуіңе бүйтіп андай бермейсің да? Иә, шоқ жоқ. Сен жұмыс істесең, мен үйде отырайын, балаға қарап бірге барайық, мен отырамын. Хотя бы бір жарым жасқа дейін отырайын, сосын сенімен бірге қосылып жұмыс істеймін деген сияқты. Қыздармен өйтіп айттым, мен отыра берейін. Ол күйеуім де айтты, мен жұмыс істей берейін, пока отыра бер деп ше. Сол кезде ата-енем бізді негізі мектепте жаңағы жұмыс істеп тұрыңдар, сол жаққа үйге келіңдер, балада кішкентай деп айтқаннан кейін қайттық. Бұл жерде мен жауапкершілікті алып тұрған жоқпын. Қыздар, неге сен өзің жауапкершілікті алып ала бересің, өзің жауапкершілікті алып ала бересің деп бересің? Үйде отырып балаға қарай бермейсің. Иә, иә, менің айтқаным мен сол ғой. Иә. Сен үйде квартирада отырасың. Сіздер мені түсінесіздер ма? Ата енеміз бізді шақырып алды деген түсінесіздер ма? Жоқ, енді өзің үстінен шығарып қиналып отырсың ғой. Кететін кезде өзіңмен бірге алып кете алмадың ба деген сұрақ кетіп отыр. Алып кеттім ғой. Бала айналғаннан кейін шақырған шығар мүмкін. Мен алып кеттім да, балам, мен жұмысқа кіріп кеттім, айтып тұрмын ғой. Не үшін сол жұмысқа кіріп кетесің? Декреттен кейінгі ең бірінші жұмысым болды да, мен жұмыс істегім келді. Жоқ, сен сөзің екі түрлі болып тұр да мында. Сен өзің айтып тұрсың, балаға мейірім беретін кез, соған өкінемін деп тұрсың да. Бірақ сол жұмыс бойынша біз шығу керек болды деп жатсың да, ақаз айтып жатсың енді. Жоқ, мен өзім сол жұмыс істегім келіп тұрды деген сияқты. Екі сөзің екі түрлі болып тұр да. Енді жұмыс істегім келіп тұрғасын, бардым, бірақ өкіндім ғой. Жұмысқа шығарып, өзің бір жарты жыл болса да үйде отыруға болатын еді ғой. Жоқ, айтып тұрмын ғой. Артынан өкініп тұрмын ғой соны. Мен баста жұмыс деп бардым, бірақ баламды алып кеттім да тоже. Артынан беріп жібергеніме өкіндім деп те айтып тұрмын ғой сіздерге. Қыздар, мен екі сөйлегенім емес ол. Мен баста бардым, жұмыс істеймін, дамиық, өсейік деп бардым. Барынша енді күйеуімді, барынша жұмыс істеймін. Бұл жерде иә, Сара, жаңағы енем шақырып алды деп тұрсың ғой. Енді үлкенді сыйлау деген де бар енді, иә, бәріміз қазақпыз ғой. Бірақ сонда да менің ойымша енең әрине ренжіме, баласын өзі жалқау қылып саған сияқты болып тұр да мына жерде ше. Ауылға қанатын астынан шығарғысы келмейді. Иә, иә, иә. Аналарымыз ұлдарын бүйтіп ойбай ұл деп жаңағыдай өбектеп бар айтқан жасап жаңағы бүйтіп қанатына басып ше, сол үшін еркіндікке жіберіп отыру керек та балдарды ше, давай ақша тап деген сияқты қылып. Вот сол кезде ол бала жігерлі болады, мықты болады, уже ақша таба алатындай любой жерден, ол ауыл ма, ол қала ма, ол дала ма, ақша таба алатын иммунитет қалыптасады. Ауылда жұмыс бар, мектепте үйше оны күтіп деген сияқты. Мен ашып кетті өрісін жоқ. Қыздар, маған жалмаңдаршы, пожалуйста. Енді сенің неңе қарап айтып жатыр қой?
Мен мысалы өзім ауылда тұрған келін болған соңша, енең өзім енді жұмыстарың ана жақта жақсы дамитын біліп тұрды. Неге сендерді қайдан? Назгүл ханым, сіз айтпай қойыңызшы, сіз де Алматыдан келіп тұрсыз ғой бала үшін. Жоқ, мен ол кезде бала үшін келген жоқпын. Мен балам тастап кеткен жоқпын ғой, біріншіден. Екіншіден балам всегда қасымда жүрді. Мен декретте отырсам да, жаңағы. Жалпы мен күйеуім всегда жұмыспен қамталып отқан соң, мен ар жаққа барса да, бер жаққа барса да қасында жүрдім. Сіз күйеуіңізді ақтаудан шаршамайсыз, қойыңызшы, болды ма? Негізі қыздар ұрыспаңдар, екеуің де бір дейсіңдер, күйеулеріңді ақтап жүресіңдер. Эмоционально қабылдама, мен саған просто жаңағы сұрақтар қойып жатырмын ғой, ол мен бір ренжіту мақсатында айтып отқан жоқпын ғой оған. Негізі кезелген нәрсені үлкен адам ретінде қабылдау керек. Мен үлкен рет қабылдап жатырмын, бірақ сіздерге себебін айтсам, сіздер сол сұрақты қайтып қоясыздар да. Жоқ, сол үшін де мен жұмын қатты сұрақ қойған жоқпын ғой. Жоқ, айтып жатырмын, шақырып алды, осындай болды, өкінгенім рас деп айтып тұр, бірақ соны қайта-қайта қоя бересіздер. Как будто мен өмірде бәріне мен кінәлі сияқтымын да. Неге ашуланасыз? Ашуланатындай бар, потому что. Ашуланбай. Әр адам басына түскен кезде көреді бүткіл нәрсені. Өйткені оны мен өз тағдырымды өзім қолмен жазған жоқпын. Қыздар, пожалуйста, маған жауапкершілік аласың, жауапкершілік аласың, айта бермеңдерші. Сара, я жам жылап қалдым. Жылап қалдым ма? Иә. Кешірші, Сара. Жылап қалады деп ойлаған жоқпын. Ренжімейтін шығар деген ойдамын енді. Сара, ренжіме бізге. Біз әдет деп жатқан жоқпыз ғой, қыздар енді сұрақ қойылғаннан кейін. Мен менің сөзіме ренжіп қалған сияқты, білмеймін неге екенін, бірақ просто жаңағы диалог құру ғой бұл жерде. Сенің де біздің де уақытымыз өтсін деген мақсатта қойып жатыр ғой сұрақ сұрақтың бәрі. Ушан. Сіздің кеншеңіз жылап отыр ма? Болады ғой, Ерман ханым. Не болып қалды? Не болды жан? Шықты ма? Кім келді? Не болды жан? Мама болды. Жанды, не? Не болып қалды? Айтшы. Айтшы. Айтшы? Ештеңе. Не енді? Не болып қалды? Не жақтан айтшы? Білсең бе? Болмаса. Не болып қалды? Не болып қалды? Не жақтан? Не жыламаса, сабыр болсай. Қайта-қайта айтсын, сен де сол жауапты қайта-қайта айта бер. Сен де? Иә, сен де оған қарсы жауап айт. Жылап қалатыңызды келмеді? Мен жас қой енді. Өзінің де ішінде конфликт көп. Ішінде әлі депрессияда жүрген шығар мүмкін. Қабылдамаған деген сияқты ғой, енді адам шокта. Мен келіншегімде әлі де шокта жүрмін, сол қарап тұрсам. Ішінде бар ғой. Ол иә, той суреттерін көрсе жылап қалады екен. Қалай? Тойдың видеоларын көрсе жұрттардың, сондай кезде жылап алады екен. Той видеоларын көрсетпеңіздер деп ше, жылап қалмасын деген ше. Телефон регін мен бақыламаймын. Жоқ, қазір де эфирді жылатып қоймаңыздар деп ше. Өзі сөз арасында айтып қалды. Оны шешетін мәселе былай қарап тұрсың. Мен оны үшін жетпейді ғой. Тамағыңда жаман болып шығады, жылай бермейсің болды. Екінші ортан қайда? Жоқ қой, сол осындай болып қалды сұрап. Жаман болды. Иә? Тамағың күшті шықсын, иә? Давай.
Кейін айтамын да. Кейін. Айтайын ба, неге жылап отырған? Неге жылап отырған? На үшеуінің әйелі тиісіпатыр. Тиісіпатыр. Үшеуіне не істесеңші? Не істейін? Жауылайын ба бір өзім? Жауап алсаңшы. Ренжіме, Сара. Сені жаман деген неміз емес, сен сабыр. Я бір ренжіту мақсатын айтқан жоқпын ғой енді. Сұрақтан сұрақ туындап кеткен. Мен өз тағдырымды өзім бастап алған сияқты маған айтасыңдар да. Қара, күйеуі кетіп еді, қайтадан барды. Сара, жауылайын деп отыр шеу бар. Ой, әйелдерің кем осы, өздері шешеді. Енді солай болу керек болу. Енді бұл арамызда кішкентай болғаннан кейін ешіп жылай дедім. Тағдыр ғой енді бұл. Бәрі жақсы болады. Еще біздің тұрмыс құрған, мен тұрмыс құрғаныма 2 жыл енді болады да. Өміріміз әлі алда ғой. Сіздер сияқты 10-15 жыл болған жоқ маған. Сені жақ қалады деп сұрақ қойған жоқпыз ғой. Агрессивно. Мен барынша сұрақты жеп бір сұрақ қояп, айтып қоясыздар, айтам. Оны екінші рет айналдырып деп қайта айтып қоя бересіздер. Еще мен бір как будто 200 сияқты болып отырмын да мен сіздердің қастарыңда. Вот шалма ше енді болды, тамағым жоламай қалады қазір. Шалма. Біз жылап алдық қой, ол деген асына емес. Ренжіткен болды. Көңілшек өте, Сара өте көңілшек. Кішкентай нәрсені көңіліне алып қалса, эмоциясын жаспен шығарып тастайды, бірден артынша бәрі жақсы болып кетеді. Жаным, кешеден бері осы қорғанып жатыр. Алып қашып кеткен Нұрбек, ол Нұрбекті ақтап әлік. Нұрбек не жақта мәз? Бұл мәз түк білмейді. Ештеңеде шаруасы жоқ. Дот ойнап жүр. Болды. Не бар маған? Кибер спорт бұл. Кибер спорт. Жалпы алып қашу дұрыс емес екен, иә? Дұрыс. Дұрыс? Дұрыс па екен алып қашу? Танымайдыңыз, иә? Дұрыс. Сенің нәтижесін көріп отырмын ғой өзім. Мен бұндай болмаса дұрыс емес деп айтпаймын ғой. Танымайдыңыз алып қашып кету дұрыс. Танымай, мен өзім біліп, танып, біліп алдым. Ол сізді танымайды? Ол мені танымайды, бірақ дегенмен енді... Сен қаяқтан танып тұрсың? Ал кездесіп жүрсің мейлі. Біз бірінші эфирді қайта басамаса көресіз ғой деймін, иә? Іште, сен Назгүлсің, вообще жақтасай мен алып. Күлді. Бәрі жақсы екен. Жуаның. Болды, болды. Екі. Давай. Көрші. Мен көршім ғой, бұл ақ көршім. Мен өзімде еркемін дейтінем, қасымда мені Құдай маған ерке көрші берді. Бірден айтсаң бұртиып, жылап. Менің ерке татайым деп қойсаңшы, қасымда тұрған. Бұл қатарда еркелер жиналған өзі. Не болып жатыр екен? Қызарып отыр менікі. Мен қызарып отырмын. Біз ұсып демей тұр әлі. Мен давно болып қойдым, 2 жыл қызым. Мақұмап көтеріліп барады, қайқа көтеріліп барады. Сен ғой енді, деседі ғой. Күйеуіме барынша мотивациямды беріп жатырмын. Әрекет жасайық, былай жасайық дегеннен кейін. Енді біздің тұрмысқа, мен тұрмысқа шыққаныма 2 жыл әлі болған жоқ. 1,5 жыл болды ғой мысалға деймін да. Ондай жағдай өздерінің бастарында баста өткен шығар. Бастапқы кезеңде әр отбасыда қиыншылық болмайды емес, болады. Өз бастарынан өтіп те жатыр, оны айтып та жатыр, бірақ мойындағысы келмейді да. Тек мен ғана сол жер тас сияқты қылып маған жабылған кезде мен уже шыдай алмай кеттім. Кішкентай қыз ғой, бәрібір көңіліне қатты тиіп кетті ғой деймін. Сол қазір жылап тұрғанымен ол ертең күйеуі не болар, сабақ болатын шығар. Сол соншама сынды естіп, күйеуі бір намысқа тырысып жұмыс тауып, сол ауылында болса да, Алматыға көшіп барса да, қай жерде болса да жұмыс тауып отбасын асырап кетеді деген үмітпен қойдық қой. Негізі жаман оймен қойған жоқпыз, соны жылату мақсатта емес, сол үшін пайдамыз тиеді деген ойдамын. Қалай болып жатыр? Сүшке қызарды ма беті? Ол сары болса қалай қызарады? Қызара ма не бұл? Анау сүзбесі кішкене қызара ма? Білмеймін. Хачапуриде негізі қызару керек қой, бірақ қызарып отқан жоқ. Жоқ, оннан жасағанда қызарады енді мынау. Қызарды мен как көрмейші. Білмеймін, 2-3 алып үйреніп қалғанмын тамақ істеуден. Нормально. Шоғылдым ба десең ба? Адам дексұрын қылып дейді. Бәрі эмоционалды ма? Бірақ шынымен қат деп кеттім, неше күннен бері маған удар уже. Нұрбек, қандай жағдайларда әйелдің пікіріне құлақ асу керек? Кез келген жағдайда ақылдасып, ортақ шешу. Мысалы, үйленетін кезде, иә?
маған тұрмысқа шығасың ба деп. Иә, сұрау керек па? Сұрау керек. Ой, енді міндетті түрде. Бірақ сіздің ойыңызша, сұрамаса да, сұрамай да үйлене берге болады. Жаңа сұрадым ғой мен сізден, жаңа сұрадым. Иә. Айтпа, ескерпе алып қашу дұрыс па деп едім, дұрыс дедіңіз. Егер тағы жасау керек болса, тағы жасайсыз. Жоқ, мен бұнысы былай айтайыншы. Жалпы ше, ер адам егер өзіне сенімді емес па, алып қашпай қойсын. Қазір заман деген өте қиын ғой, жаңағындай статьялар бар, не бар. Сөйлеспей жүрген адам болса, алып қашпасын. Жоқ, Нұрбек, неге осы тақырыпқа алып келіп жатырмын? Өткен бірінші күні біз осыны талқылап жатқан кезде, оның сөйлесіп жүрген жігіті болған екен. Иә. Қазір соны сұрағым келіп тұр. Иә. Өзіңіз айттыңыз ғой, сөйлесіп жүрген жігіті бар екен. Сөйлесіп жүрген жігіті бар екен, мен кейіннен білдім бірақ. Осы алып келгеннен кейін барып білдім. Үйге келгеннен кейін беташар болып қойды ма сондай, одан кейін звондапты. Оны кейіннен барып айтты маған әйелім. Бұрынғы сөйлесетін, сөйлесетін, бірақ жігіт емес. Сөйлесіп, звондапты. Сен алып қашып кетті ғой, ағыласың, қайтасың ба деген сияқты. Жоқ, мен қайтпаймын, қаламын. Содан кейін ол мәселе жабылған. Оны сен қайдан білдің? Саған айтып берді ма? Осылай маған хабарласты, өйстіп айттым деді ма? Әлде сен өзің телефон алып тергеп былай сұрап берді ма? Өзіңіз айтпайды ғой қыздар. Мен сенем. Мен толығымен сенем. Жоқ, оны қайдан білдің деп тұр. Жоқ, қайдан білдің деп сұрап отыр. Менен әйелім де еш нәрсені жасырмайды. Сен өзіңе өзің отырып менің бұрынғы жігітім деді ма? Иә. Өзіне өзі отыр. Прям еш нәрсе жасырмайды. Саған келе салып, енді сен енді алып қашып келдің ғой, иә? Сол кезде хабарласты ма ол жігіт? Одан кейін кетесің. Қанша уақыттан кейін? Сол 2-3 күннен кейін. 2-3 күннен кейін. 1-2 күннен кейін ау. Меніңше нақты. 2 күннің ішінде уже саған толық уже ақпарат беретін болды ма келіншегің? Иә. Осындай жасап жатырмын, бүйтіп жатырмын, сөйтіп жатырмын деп. Қалай? Жасырмады ғой, қалай болды? Сен мысалы 2-3 күн ішінде жақсы танып алдыңдар ма бір біріңді? Жақсы таныдық деп айта алмаймын, мен жүре келе таныдық қой енді. Бірақ дегенмен сол кезде көрсетті, міне осындай осындай бар. Мен қазірден бастап ашып айтайын, сөйлескен бұрынғы жігітім звондады осындай осындай деп айттым. Ертең артында әңгіме болмасын деді. Иә, сол әңгіме шығып қалмасын, артыңыз ашылған. Басын ашып алды. Содан кейін менде ол әрбір нәрсесін түсініксізбен қараймын. Қазір енді не болса да жалпы еш нәрсені жасырмайды, мен де одан жасырмаймын деген сияқты. Жалпы сен тергеген жоқсың, өзі айтты ғой саған. Жоқ, тергеген жоқ. Піскен піспегенін білмей тұрмын. Қатты қызар керек па тестасы қыздар? Құдай үшін бүгін не бес алайыншы хотя бы. Білмеймін. Бүкіл тамағым деген 2-3 я позор қой. Мен жалпы ұнаған кісі жүрген соң, иә, кімдікі қызарады деп менікі де қызарды жалпы. Ойбай, мен салам тоқта. Қандай ұнаған? Қандай сенікі? Жоқ. Вау, менде салам онда. Ойбай, мен қызардам дейсің бе? Ұнаған жасап жүргеннен кейін градусын көтерсеңізші мында. Градус 190-да тұр ғой. Жоқ, 230-ға соған қойып көріңізші. Қыздар тағамын аяқтады деп ойлаймын, аяқтамаса да енді дегустацияға дайындау керек. Бүгін енді сіздердің бірлесе пісірген тағамдарыңыз қандай бағалады екен, қазір көреміз. Ал қазір біз ойын ойнаймыз, содан кейін дегустация болады. Дегустацияның өзі тосын сен. Жақсы жігіттер, рахмет ашық әңгіме құрғандарыңызға. Сізге де рахмет. Сарандаманы көріп келейінші. Жұмыртқа жағу керек па не? Тестаға ма? Иә. Әркімнен идея алып жүреді дейді ғой. Қалай болып жатыр? Білмеймін, Сарадан көріп жан жағына не сеуіп жатырмын. Сендерден көріп градус көтердім. Мә, бүгін мен бір бес алмасам бар ғой, бүкіл Түркістан облысына ұят болатын болды. Мына қандай келін өзі деп. Біздің баламыз екен ғой бұны тамақтандырып жүрген деп. Сапа, сіздің күйеуіңіз алып сонда біліп қоятын болады. Соны айтып жатырмын ғой, мен хотя бы бүгін бір бес алайыншы қыздар. Менен жаман пісірді. Бес алдыңыздар ғой. Үйде тамақты бұрдық. Иә, балка алды ғой бесті. Бауыржан аға қатарынан алды ғой. Үш бес алған сияқты. Айттым ғой соның ше. Бауыржан аға үйде тамақ істейді да Мөлдір ханым тамақ істемейтін болып тұр ғой деймін да. Әрі қарай күйеуінің қадамын әйелі қадағалайтын күн. Артқа тура, артында аяғың артында болка. Аяғың артында, аяғың артында бас. Қай аяғым артында? Қай аяқ? Алдыңда роза ойбай. Оң аяғың кетер. Роза көп түсінбеді. Шәңкілдеп болдым ана жерде. Бас, бас, ұмды шы. Ұшып кетті, тез тез жүр, алдыңа қарай жүр. Алға, бас, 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 бас.
Алан мейірімді болған көп. Ас болсын, Алан. Хачапури қалай болыпты, баға береміз. Хачапури. Есі күшті? Есі күшті. Салмасы жақсы, қамыры жақсы, қызар, әдем болып іскен. Ал жәрі дейінді. Қатты-қатал болмай қойыншы бүгінмен. Бүгін алам. Өте мейірімді. Рахмет. Ал енді бізде ойын. Ойындың шарты бойынша сіздерде 30 секунд болады. Ер азаматтардың көзін байлаймыз, көзімізді жұбамыз. Келіншегім мына жерде менің жанымда тұрып, оңға, солға деп тұрып, бағыттап тұрады, GPS-тің қызметін атқарып. Жігіттер мүмкіндігінше көбірек шарды тауып, аяқпен жарып тастау керек. Неғұрлым көп шар жарылса, соғұрлым ұпай көп болады. Иә? Қолмен. Иә, ең жоғарғы ұпай 4 ұпай. Иә, осылайынан тарс еткізесіз. Әр жіпті 10 шардан. Түсінікті? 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 Келіңіздер. Көзге түсіпайдыңызшы, Мөлдір. Өзіңіз естіп тұрып, көзге түсіпайдыңыз. Специально қарамай, іштеңге қамай тұрып. Солай көзге түсіпайдыңыздар. Жәрек? Ана, артта тығыл отыратын балдар шығарып көз сабақ айтты. Артта тығыл отыратын балдар шығарып сабақ айтты. Я. Солай сабақ болатырым. Үш, екі, бір, баста, 30 секунд. Алдыңда, ей, бас, тоқта. Жанында, сон жанында, жанында, я. Ей, солға қарай, кішкене. Малқа. Жүре бе, алға қарай, жүр, алға қарай. Я, тұр, алдыңда, тұр, алдыңда, алдыңда. Я, үй, оң жағында, оң жағында, сол жағында, я, сол жерде. Артқа. Артқа, тұр, артыңда, аяғын, артыңда, балқа, я. Сол аяқтың артында ұшып кетті. Стоп. Жүр, алға қарай. Стоп. Аяғың артында деген екі аяғым бар ғой мәне. Қызық әйел, достар айты бір қадым деген. Рахмет. Сіз GPS қоламайды екенсіз. Аяғың артында. Ей дегенге. Шеше қойыңыз. Рахмет. Бір шар жарылды. Бір шар жарылды. Білмеймін, ойындардың бәрінде бізді бірінші қаратышы. Сосын біз ана түсінбей қаламыз, а? Уже қалған адамдар уже үйренеді, түсінеді оны деген сияқтышы, уже пысықтанады. Бірінші бізді шығарды. Мен навигатор боласың деп жаңағы бәкенге қазақ табарға былай жүр, әй, былай деген сияқты. Дейді, аяғың артында бас деп атырмын ғой, сөйтсем, қай аяқ дейді. Соны оң сол деп айтпағанмын ғой, былай деген сияқты. Сол жерлерім кішкене қателік болды. Мөлдірдің де несі бар, жылдам не қылу керек еді, айту керек еді маған. Келіңіздер. Келе қойыңыздар. Мұрзамның өзі екен ғой. Мұрзасы, құдай ау, Назгүлдік мұрзасы кие қойқышы. Мұрзасы. Манағдай ғой. Көзді жаптыңыз ғой, ә? Жауып тұрайын. Тесе жүр, ә? Жәй жүрме. Айтам өзі. Үш, екі, бір, бастаймыз. Жүр, оңға жүр. Жүре берші, оңға, алға қарай бұл, солға. Тіке жүр, тіке. Жүрсе жүрші. Бас, аяғын көтер. Оңға сәл, оңға сәл. Бас. Көтер аяғын көтер сәл. Бас. Қай жерде? Алдында бас. Тор, оң аяғын үстінде қасында, бер қалай. Оңға, көтер бас. Жүр, оңға жүр. Оңға қарап, жәлеп жүр. Алдында розы ойды. Оң аяғын көтер. Стоп, алға қарап, стоп. Сізге де GPS болған болмайды. Адастырам кетіп. Айналма жоқ алдында. Жақсы. Тез-тез айтылғаннан кейін оңға солға дегенде уже ана жерде өзіңді контроль жасай алмай қаласың. Оңға бұрылдым ба, солға бұрылдым ба деген сияқты. Бұл жерде кішкене менен қателіктер болды. Шәңкілдеп болдым ана жерде. Шар оңға дедім, солға дедім, әйтеуір бір нәрсе. Артта қалып қалғанымызды жолдасымнан да емес, өзімнен де емес, шардан көрем, ойыннан көрем. Қуандым азаматтың шар алмай қалғанына. Өткені өтті алда келатты ғой. Ой, шығарып бәрі тұрасың ба? Алып кеп тезге бұл жерде. Бәрібір емес ба? Бәрібір емес болды ма? Бәрібір емес ба? Шарларым пайдасында. Киім ала қойыңыз, киіңіз. Болды ма? Қан қойды ғой. Оңға солға дейін, прямо жүре бөлді ғой.
Үш, екі, бір. Кеттік. Алдында тұр, алдында тұр. Алдында ән соң бас, бас. Сол аяғымен бас, сол аяғымен бас жібер. Сол аяғымен бас, ән бас. Дұрша. Алдыға жүре бір, алдыға жүре бір, алдыға жүре бір. Жүр, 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 жүр. Оң аяғымен бас. Оң аяғымен бас жап. Тез, тез, бас, бас. Екі. Солға, солға, солға. Оңға, оңға, оңға. Жүгір, жүгір. Алдында жоқ. Тез жүре бір. Бас, бас. Оң аяғымен бас жап. Оң аяғымен. Супер. Бері қарай, бері қарай, жан, бері қарай. Оң аяғымен бас, оң аяғымен бас, бас. Алдында шар. Ұшып кетті. Тез, тез жүр. Алдыға қарай жүр. Бері қарай, жан, маған қарай. Бас, бас, бас. Оң аяғымен солай. Сол аяғымен. Стоп. Ой, молодец. Мынау міне супер GPS. Мынау не деген бағытта болды, а? Келдіңіз бе? Мынау супер нағыз күшті бағыттаушы болды. Еще жылдамайды. Жүр жүр, тезе жүрдік әдімі. Төрт шар жарды, нағыз ана. Үрей болды ғой менде. Өзім қорқып кеттім. Бес астанавқа сөйлеген сияқтысың, Сара. Иә, мен тезтез сөйлеймін. Демаламай қала ма деп ойладым. Солай айтамын. Сараның соншалықты өйтіп жанын шүберекке түйіп тұрып айтқан сөздері мені бір шабыт берді. Қалай болсын осы шарларды жарып шығамын деп алдыма мінез қойдым ғой. Ал келіңіздер, ал. Салып кеттік ал. Киіп аламыз. Бесеу жаратса деймін. Үш, екі, бір, кеттік. Кел, жүре бер, тура, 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 тура. Бас, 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 тез. Оң аяқ, бас. Тура, жүре бер, жүре бер, тура, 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 жүре бер. Сол жақты бас, бас, екі шарт тұр. Бас, бас, тез, бас. Сол жаққа, сол жаққа, сол жаққа, бас, бас, бас. Біреу. Атқа, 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 атқа. Атқа, сол жаққа, сол жаққа. Оң жаққа, оң жаққа, оң жаққа. Оң жаққа, тез, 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 бас, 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 бас. Екеу. Оң жаққа, оң жаққа, оң жаққа, бас, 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 бас. Бас, алға, алға, оңға, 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 бас, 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 бас. Тағы, алға, бас, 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 бас. Стоп. Ой. Нәжем, столға жақында қалан сақтым. Болды, көзіңізді аша беріңіз. Неше шар болды? Төрт шар жарды. Рахмет. Саласы. Жастар пысық. Сенде навигатор ұстап, ұрып отырсың. Жастар пысық. Бесеу жағанында болды. Бізде ойын аяқталды, енді дегустация. Негізі күйімнің киген аяқ киімі де асты табаны жұмсақ болды да, содан уайымдап тұрғам, ол жарылмай қалады ау, сырғып кетеді ау деген бір қорқыныш болды. Бірақ күйім мен түсіп қойынды, өзі амалын тауып, тез-тез жарды. Кеншегіме рахмет айтам, маған өте көмектесіп, дұрыс бағыт беріп отырды. Соның арқасында төрт шар жардық. Бүгін біздің бірлесіп дайындаған тағамымызға баға беретін өте қатаң төреші, өте объективті сыншы, өз саласының, өз ісінің шебері, жаста болса жасампаз маман деп айтсам болады екен, иә? Біздің бағдарламаның шеф аспазы Алан баға береді. Келе қойыңыз, Алан бірі. Айсап, жақсылап тұрып жарнамайтыңыз ғой маған келіп қалды. Ас болсын, Алан. Хачапури қалай болыпты, баға береміз. Хачапури. Хачапури сіздің рецепт бойынша күріш ұнымен, иә? Иә, пайдалы тағам. Айтыңызшы, күріштің ұнының кәдімгі бидай ұнынан қандай артықшылығы бар? Глютен жоқ ішінде. Диета кезінде, иә? Өйткені кейбір адамдар бар, глютен жақпайды. Жеуге болмайды. Иә, сондықтан олар жаңағы күріштің ұнымен, қарақұмықтың ұнымен осылай нан жасап жейді. Ішек ауруларын емдеп жүргендерге? Иә, өте пайдалы. Ал кеттік, ас болсын. Жұмыртқасы негізі мына ортада тұру керек еді, домалық болып, бірақ жұмыртқасы жоқ. Ал пісімілді. Ыстық кезінде ұсынылатын тағам ғой? Негізі, иә. Ішіндегі жұмыртқасы бүйтіп кіл-кілдеп тұру керек, пашот сияқты, иә? Сосын оны ірімшіктен араластырып жібереді. Мынаны бүйтіп сындырып батырып жүрді, иә. Енді бұл бірінші рет пісіріп тұр, екеулеп бірге эстафета болып пісірді, сондықтан. Не дейсіз, Алан мырза? Қамыр дұрыс бітпеген. Есі күшті? Есі күшті. Салмасы жақсы, жұмыртқасы дұрыс қойылмаған. Мына қарағанда көрінеді қамырын дұрыс піспегені. Қамыры кәдімгі кашат тәріздес болып тұр. Жабысып тұр ма? Иә, кеттік. Неше түрлілерде. Домалағы да бар, сопағы да бар. Иә. Үшінші төрт бүшті, төртіншісі үш бүшті осын. Мынаның жұмыртқасы жоқ. Жұмыртқа тұр ғой бетінде? Жоқ, бетінде көп тұр керек қой. Қамырын көреміз қазір.
Мен қамыр шикі ғой. Піспей қапты. Мен қасқалым ауырады сақты қазір. Жемейсің. Көрдім, жедім. Мынау хачапури. Кеме. Кәдімгі кеме болып тұр. Негізі хачапури деген кеме сияқты болып жасалынады ғой. Тәріздес болып. Алпысым да. Пісіпті ма? Сөйтіп сұрайтын болдың ба? Иә. Қамыры піскен ба? Қамыры. Жақсы. Мына жерде жұмыртқа бар ма? Мына жерде жұмыртқа бар ма? Мына жерде түсі бар еді мына жұмыртқалардың кішкене. Мына жерде түсі де жоқ. Бірақ пішіні әдемі болған. Иә, мынау қызар әдемі болып піскен. Қытырлау керек қой шеті. Иә, қамыр қытырлап болу керек. Және астың қамырын кішкене жұқалап созу керек. Болу керек болған. Ал көрейік енді, тәуекел. Не болды? Неге бәріптеріңіздің жұмыртқасы нетіп кеткен, пісіп кеткен? Үстіндегі. Қатып қалды ғой. Біздің күйеуіміз қамыр үйренбеген жұмыртқаны ашып бетіп қалып кеткен ғой, ашып ше. Біз келген кезде екеуі қосылып кеткеннен кейін бетіне қойған. Ақ пен сарыны бірге нағып қойған. Ал жарайды енді, қатты қатал болмай қояйыншы бүгін мен. Бүгін аламын. Өте мейірімді. Рахмет. Жарайды, баға берейік. Бестен бастайын ба, нөлден бастайын ба? Нөл дейтін баға жоқ. Екіден. Біледі, қандай баға бар? Екіден. Жоқ. Екі, үш. Екіге екі, бірге үш. Төрт. Үшке төрт. Бес. Төртіншіге бес. Бағалар қабылданды. Ең жақсы піскен не мынау? Екі алды бізде Бауыржан мен Мөлдір. Мөлдірдің анау пешті дұрыс қоспай қойды ма? Градус аз болып қалды деді. Соңғы жағында градусын көтердім деді. Ол содан шеке болып қалды. Настроением бәрі түсіп кетті. Екі алдым. Сен айтамын ғой вообще мен позор болды ғой мынау деймін да. Мен істеген тамақ екі, бәйең сезеп бес. В общем, сол жерлерім кішкене не болып қалды, ауырай соғып қалды. Ертең тамақты бәйең істесе екен деп тілеп отырмын. Үш. Азамат Назгүл. Мен басында жұмыртқаның сарысын алған уақытта екеуінің де сарысы бірге кетіп қалды. Соны екеуін ажыратқанда екі жұмыртқа бөліп-бөліп тұрды ғой. Содан уже белгілі ғой. Төмен баланы алатынымды білдім да. Төрт. Төрт. Ерке бұлама. Айдида. Бас аспаздың төрт қойғанына да негізі рахмет айтамыз. Өйткені жақсы шықты. Кішкене ғана жетпей қалған сияқты бізге бес алуға. Бес алмағанымыз әрине өкінішті, бірақ төрт болса да қуандық. Бас аспаздан алған төрт ол өте керемет. Бес. Нұрбек Сара. Бағалар. Қабылданды, иә, кішкене жылап жүріп піскен хачапури. Аспысын. Алып кетейін ба? Мен алып кетемін. Рахмет. Біздің алан аш жүреді өмірі. Иә, сондай. Ертеңге тамақ пісіріп береміз сізге. Шеф аспаз тамағын алып кеткен қандай қуаныш па екен? Иә. Тем более шеф аспаз ғой, енді алып кетіп тұрған. Күштісің. Піскінде бер жерейікші. Жесінші. Болмасын өзімші. Басым көкке жеткенде болды ғой ана жерде. Жеңіліп келе жатып андай ұпай алып, темоле шеф повар сондай тамағыңды алып кеткенде қуанышта ешек болған жоқ. Ал құрметті біздің қатысушыларымыз, өстіп-өстіп міне соңғы шешуші эфирге де жақын қалдық. Ұпайларды бұл кезде дұрыстап қоржынға жинау өте маңызды. Сонымен бүгін бізде ойын болды. Ойын бойынша үш ұпай Бауыржан Мөлдір жұбында. Төрт ұпай Нұрбек Сарада. Төрт ұпай Еркебұлан Айдидарда. Азамат пен Әзгүлде ұпай жоқ. Аспаздың алған бағаларды білеміз, еске сала кетейік. Бауыржан Мөлдірде екі, Азамат Назгүлде үш, Еркебұлан Айдидарда төрт, Нұрбек Сарада бес.
Бүгінгі күннің қорытындысында, жалпы қоржында үш ұпай Азамат Назгүл жүгінде. Бүгінгі күннің қорытындысында 5 ұпай Бауыржан Мөлдір жүгінде. 8 ұпай Ерке Бұлан Айдидарда. Жылап жүріп Сара мен Нұрбек 9 ұпай жинады. Төрт күннің қорытындысында Сара Нұрбек 49 ұпай. Ертең барынша тырысып, бірінші орында алып кетуге тырысамыз. Кәдімгі күйеуіміз екеуміз де стартта тұрмыз, былай айтқанда. Мөлдір Бауыржан 49 ұпай. Жалпы ата анамыз бізге былай айтатын, айтады ғой қазақта. Жұрттың алды болма, көз тиет, арты болма, сөз тиет деп, сол мақал бізге қатты өтіп кетті. Бүгінде тағы да үшінші орынды бермей тұрмыз. Прям күлем ғой, бәке прям үшке жатып алдық қой деп жүр. Уверенда біз үшінші орын аламыз уже деп жүр. Жеңістен үміттен де 50-де 50 болып тұрмын. Мен бұл жерде аз бал болса да жаңа Нұрбекпен сол кім шығады ау деп тұрмын мен. Ерке Бұлан бір. Азамат Назгүл 52 ұпай. Бұл жолы біз екінші орынға түсіп қалдық, бірақ біз бесінші ең соңғы шешімде уже алға шығамыз қайтадан берсе. Ерке Бұлан Айдидар 53 ұпай. Алға шықты, бірақ ұпай айырмашылықпен. Біресе түсіп, біресе көтеріліп жүрген орнымызды бірінші орынға дейін әрең жеттік қой өзі. Төменнен бастап сол алған орнымызды ертең ешкімге бермейміз, осы ұпайды ұстап тұрамыз. Бір балмен болса да басқа қатысушыларға қарағанда алдыда тұрамыз. Мен жеңем, жеңу үшін келдім, жеңіліс дегенді білмеймін. Ал енді құрметті достар, өздеріңізбен бірге Қазақстан ұлттық телеарнасындағы тату-тәтті реалити жобасының екінші маусымындағы соңғы мәрте аптаның үздігін анықтаймыз. Ертең ұлттық арнада қауышқанша тату үйдің тағамы тәтті болсын. Ертең көретіндеріңіз. Ерке Бұлан сияқты мен үйдің ішінен, жұмысынан қашпаймын. Мен күйім тамақ жағына көмектеспесе де, қаржылай мені ешқандай нәрсеге мұқтаж қылмайды. Той жасады ма? Еркектік міндетіңізді орындап жүрмін деп ойлайсыз ба? Жалқаулығыңыз ұстап, әйеліңіздің мойнына мінгеніңіз бар сияқты. Енді оны әйелдің мойнына мінген деп айтпай қойсыз. Үлкен ойын байғұл жіберді да енді. Ей, неге ашып тастадың? Енем зарплата алған кезде бір нәрсеңді аларсың деп береді. Күйеуіңнен жасырғансың ба? Енеден сыйлық алған деген күшті ғой. Назгүл ханым, сізге мүлдем бермей ма енеңіз? Мен қабылдамаймын. Қызық екен. Өз өзін сыйламайтын. Жоқ, олай емес. Мөлдір ханым, олай шатаспаңыз. Сіз олай қатты кетпеңіз. Мә, Назгүл не болды, жылайын деп тұрсың ғой. Өзіңізді бала сияқты ұстайсыз. Сіздің күйеуіңіз де бала сияқты негізінде. Түсінбедім. Қатты тосып кеттіңіз ғой? Иә. 46 килограмнан 86 килограмнан бірақ шықтым. Жігітімді інім деп ойлап қалады. Намыстанып қалған кезім болды. Білет жаным, білет те шығар енді. Алдағы өміріңізге кімге біл? Бір уәдеңізді беріңізші. Сараны ойлап тұр қой. Әбден шырылдап бітті. Қалай айтайын? Бала планшет сұрамайды. Жоқ. Телефон жоқ. Телефон ұстатпаймыз. Қалай олар гаджетке қызықпайды? Сенбеймін мен. Бәрі андай күштіміз, біз күштіміз, күштіміз тимеші бізге дейді. Кино сияқты салып береді да? Білмеймін, сіз қалай түсініп тұрғаныңыз, біз өзіміздің ойымызды айтып отырмыз. Енді талқылайықшы деймін. Талқылашы. Кішкене ойымызға бірдеңе құятындай дүние естиміз деп үміттендік. Гүл бердім 2 апта бұрын. 2 апта бұрын? Точно ма? 2 ай бұрын. 2 жыл бұрын деп қойсаңызшы. Жаңа точно айта берсей. Туған күні жаңа. Январда. Не өтірік андай нәрсе қылмаш. Сіз қаншалықты жей бересіз гүлді? Білмеймін соны. Шынын айтсай, болмаса бер. Ерке Бұлғанға да кетті. Білмеймін шығар. Түсірілім алаңынан өйтіп шыға салу деген қалай ол?
Білмеймін, мен даже бақымақтым шығып кеткен. Бағанан бер, дұрыс тұрмай жүреді со бала. Ренжісіп қалдыңыздар ба? Ай, Патжан, айтсаңызшы тез етіп. Стоп. Ой, кетші бар. Бүйтіп көрсетеме адам ойфайды. Қарашыға көздің. Көзім шықпай бар жазым. Осы ойыннан біраз тапаны нормал болып қалатын еді. Бет жұмсақ па? Сіздің кішкене көбірек қос жүрсе жақсы. Екі деген бар. Ондай баға қоймас бұрын жалпы дәмін татып көру керек пе? Маған шыны керек ұнаған жоқ.